Birinchi turmushingizdan nima uchun ajrashgansiz? Kimga kerakisan kitob olimdan? Oynaga qaragin, bashiringa qaragin dedi. U odam lekin o'lib ketdi. Sana ham ikkita qizdan podarka debdilar. Ikkinchi xotin bo'lmayman. Oilangizni buzmayman. Yo'qman. Kirib turmayman men odamni oldiga ketaman dedi. Norani yana turmushga berasizmi? Turmushdan qaytib kelgan qizlarga qiyin erga tegish. Ko'p erga turmushga chiqqan qizlarni bolasini boshini islamaydi ular. Turkutlashadi. Agar erkak kishi ayolni yaxshi ko'rsa, bolasini ham yaxshi ko'radi, bilasizmi? O'zimni boshimda o'tgan chunki. Maslahatim. Bitta nikoh bo'lish kerak. Sal qoldi osib qo'yishimga. Shu yaxshi gapirib, gapirmagan yomon gaplar gapirgan. Endi onalar yeb qo'yaman deydi, qizi bolasini kim xafa qilgan bo'lsa. Iltimos, faqat yomon gapirmang shularga, oyijon. Yomon gapirmang deb, shu yomon gapirmang deb chiqib ketdik biz. Men Xudodan juda ham qo'rqaman. Chunki Xudo shunaqa ko'rsatib qo'ygan, bir pasta qaytarar ekan. Bitta narsasi bor, hech qachon mana oldimda yig'lamaydi. Ayol kishini oldida turmush o'rtog'i bo'lish kerak, erkak kishi bo'lish kerak, erkak kishi bo'lish kerak. Haligacha aytadi, faqat o'lmang. Faqat o'lmang. Hamma narsa qilaman, faqat o'lmang. Aha, Husnorani kiyinishiga siz ona sifatida qanday qaraysiz? Juda ochiq kiyinadi. Hech ham ochiq kiyinmaydi. Sizga hamma qarash kerak. Ovqat yeb o'tirgan joyda ham qarash kerak. Ko'plar edi dona onasiga tortdi. Yo'q. Onani taqdiri, onani taqdiri. Sizni taqdiringiz faqat o'zingiz qo'lingizda. Ichkarida bemalar. Xohlagan joyingizga qo'yavering kelib. Assalomu alaykum. Yaxshi kelyapsizmi? Yaxshimisiz. Rahmat. Shunaqa deb chilonzor o'zi. Qanaqasiz? Soningiz yaxshimi? Yaxshi ekan. Yaxshi kelyapsiz. Daqiqatga boramiz. Ichkariga kiramiz. Husnor ham kelgan ekan. Da, Husnor opa 2 marta bergan bizga. I'm going to go to the house. Ish qilib bola chaqamiz hammamiz sog' bo'lsin. Kim ota-onasi bo'lsa umri uzoq bo'lsin. Mani Husnor ham baxt ochilib ketsin. Amin. Ko'rdingizmi, zo'r edi. Sizning umringiz uzoq bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Umrim uzoq bo'lishi kerak qizlarim bor. Hali kichkina, kichkina. Mezbon hali. Ha, 14 yosh hatto ketdi. Nima uchun? 16 emasmi? 14 kichkina. Biroz bo'yi baland bo'lib ketdi. Assalomu alaykum, Yashin TV'ning qadrli kuzatuvchilari. Bugun biz barchangiz tanishga ulgurib bo'lgan baxtli ayol Ra'no Ortiqova bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Intervyumizni boshlaymiz. Birinchi savol shu o'zingiz haqingizda. Sizni taniydiganlar ko'paygan. To'g'risi YouTube ga savol qo'yganimda sizga hattoki san'atkorlarga kim bu, o'zi kim bu, o'zi deb yozishadi, lekin sizga haqiqiy kim bu degan savol bir dona berilgan. Qolgani avtobiografiyasi, o'zlari haqida gapirsinlar deganlar. Keyingilar keyin o'qib eshittiraman, shu o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Necha yoshsiz, qayerda tug'ilgansiz, millatingiz? Yoshimni aytishim kerak. Xohlamasangiz shartimiz. Men bilishadi, siz juda ham yosh ko'rinishingiz. Ra'no Ortiqova familiyam. Uchta qizi onasiman, xo'jayinim bor, Mansur aka Ortiqov. Nima deydi, ish faoliyatim bilasizlar. Men 20 yildan beri oshdi ham, mana to'y marosimlari, televideniyada ishladim. Hozir nima deydi, hozir YouTube kanal, internet, YouTube, hozir marafon boshlab yubordik. Nima deyish mumkin, men zo'rman. Men o'zim to'g'risida gapirishga endi o'zingizlar bilasizlar. Husnorani hamma taniydi, Madina ham hamma taniydi. Ikkita qizim bloger, kichkina qizim 14 yosh, endi harakatda, o'qishga xos harakat. Shu qizlarim bilan ko'rib xursand bo'lib baxtli ayolman deb yurman o'zimni. Bugungi kunda yangiligingiz bor, o'zingiz ham aytib o'tdingiz, marafon boshladingiz, baxtli ayol. Shu marafon haqida gapirsangiz, uni qachon to'xtamga keldingiz o'zingizdagi mana shu marafonga yetadigan kuchingiz borligini birovlarga ham ulashishga? Qarang, shu marafongacha o'zi hayot o'zi olib keldi. Nima deydi, Xudodan hamma narsa. Shu 20 yildan beri ish faoliyatim kelinlar bilan ishlayman, to'ylar qilaman. Lekin bir xil kelinlar kelib,
maslahat so'rashadi. Kimdir qaynasiga yeta olmaydi, eriga yeta olmaydi, oyisiga yeta olmaydi degan gaplarini menga kelib aytishadi. Men to'g'ri maslahat berishga harakat qilaman. Kimlar aytadiki, bo'ldi, men ajrashaman, ana qo'y, chidolmayapman. Men o'tkazib gaplashaman. Kuyovlar ham keladi, bolalar, ana qo'y, uylanaymi, uylanmaymi, urushib qolganda kelib men bilan gaplashadi, chunki ayta olmaydi hech kimga. Nima deydi, shunaqa bo'lib, o'zimni qizimni turmushga berdim, birinchi qizim Husnorani, keyin ikkinchi qizim turmushga berdim. Men qizlarim bilan juda ham yaqinman, qizlarim men bilan haqiqat maslahatlashadi. Meni gapimga kirishadi, xudoga shukr. Endi bir xil gaplarni mendan nima deb onamani baribir aydi, uni gapirmaydi, lekin men sezaman. Har bir ona o'zini bolasini sezadi. Shundan keyin yaqinda bir yil mana yarim yil oldin Moskvadan Nadezhda Strelets degan ayol keldilar. Husnoradan intervyu olishdi. Undan oldin ko'p qizlar aytishardi, biz bilan uchrashing, ko'p mana kellarim ko'p keladi, mendan ketgan ishlagan qizlar ko'p kelishadi, ko'p gaplashamiz, siz o'tkazishingiz kerak, biz bilan maslahat berishingiz kerak. Shundan keyin Husnoradan intervyu olgandan keyin men bularni aeroportdan kutib oldim, men bilan gaplashdi. Nadezhda aytdilarki, men siz bilan gaplashsam bo'lmaydi, gaplashmasam bo'lmaydi deb. Ушан дейді, вы прирожденный коуч, вы меня смотивировали, вы знаете, я прошла тяжелый путь, орыштеліп, мана Хуснораны, Хуснорадей болды мана хайоттан. И так здорово, что у нее такая мама. Ушанда, енді көрген бұсайлы, ютубта. Көрдіш. Шыннан кейін жүдем көп хатлы келіші башлады өзімге, инстаграмге, дайректке. Ранопа, унан намақылы, жүді көп. Nima deydi, maslahat, juda ko'p baxtsiz qizlar, o'zini yo'l topolmaydigan ayollar, kelinlar. Keyin shunaqa kelishdi odamlar oldimga, ko'p joydan marketologlar kelishdi. Men siz bilan ish, biz bilan ishlang, faqat gapirib bering, biz hammasini qilib beramiz. Shunaqa odamlar chiqdi, men ular tanladim. Endi men o'zimcha o'yladim, o'z kuchim bilan qilaman. O'zimni qizlarim bor. Men resilna komanda, 3 ta qizim bor. Husnora juda ham band. Madinam kitob olib Shanghayda turadi, har kuni ertalab kechqurungacha gaplashamiz, kichkina hali kichkina. Shu bilan endi oldimda ishlagan qizlarim ham Ranopa, davay, davay, davay deb shu ishni boshlab yubordik. Xudo xolasa 2-dekabrdan boshlaymiz. A 20-noyabrdan men offline yig'vaman qizlarni. Endi deta 200 tacha odam ko'rmayman, 200 tacha bo'lsa kerak, xudo xolasa. Undan ko'p bo'lsa, undan ham yaxshi. Lekin yozib qoldirishgan savol, ular marafon qilyaptilar, faqat rus tilida. Yo'q, o'zbek tilida ham. O'zbek tilida ham. O'zbek tilida ham. Aha. Agar siz yozilmoqchi bo'lsangiz, marafonga bemalol yozilishingiz mumkin, chunki o'zbek tilida ham qiladilar, chunki bilasiz, o'zbeklarning orasida rus tilini mukammal biladiganlar juda kam, tushunishi qiyin. Chunki o'shanga ham bir hafta, birinchi haftasini nima deydi, pulsiz qilamiz. Hamma kirib, men bilan tanishsin. Agar beradigan savollar bo'lsa, men aytib beraman. Javobini topib bera olaman. Nima deydi, men kuchim bor, nima orqamda hayotim, o'tgan hayotlarim bor. Mana ko'p seminarlarga bordim. Yosh qizlar, yosh yigitlar. Lekin nima deydi, aytadiku, жизненный опыт. Ko'p onalar ham yozadi, chunki bolalar bilan bizanicha o'zbekchilikdacha qiz onalar qizlar bilan kam o'rtoq bo'lishadi. O'shanga onalarga aytib, qizlar ko'p yozadi. O'shalarga men maslahat berishimga kuchim bor. O'zim uchta qizim bor, kuyov ko'rganman. Men Husnoram bilasizlar, hayot ozgina. Nu xudoga shukr, hozir hammasi yaxshi. Husnora opa haqida gapiringlar, ularning xarakterlari qanaqa? O'zi so'rashganki, Husnora o'zini shunaqa ko'rsatadimi? Xushchaqchaq qilib yoki uyda boshqachami deb so'rashganda, o'zi qanaqalar Husnora opa? Husnorachi xarakteri u juda nima deydi, yetadi hamma. Endi xudo bergan qizim. Kichkina tug'ilganida juda ham bunaqa ko'p o'ziga nima deydi, внимание talab qilardi, внимание. Ну, nima deydi, mana shu ona kuladi, pozitiv deb aytishadi. Lekin o'zi juda ham aqlli qiz. Juda ham chuqur o'ylaydi hammasini. I hozirgi paytda juda o'zgarish katta bo'ldi Husnora hayotida, o'zida ham, o'zining hayotida ham. O'zi shu ishlari yurib ketganda ham faqat Xudoga shukr, o'zi o'ylab nima deydi, mana ko'p gaplashamiz Husnora bilan. Oldin nima qizlar gaplashib o'tirardik, men, Madina, Zaynab kichkina. Rossi qotardik kulib. Keyin endi hammani gapirardik. Bilasiz qizlar. Hozir bunaqa narsa yo'q, Oyjon. Iltimos, hech kim gapirmaylik. Oyjon, yomon gapirmang. Oyjon, faqat urushmang. Turmushga chiqqanda ham shu уже hayoti bo'lib, уже sinib otgan paytlarida ham men endi onaman.
Енді аналар еп қойаман дейді, қызы боласын кім қапақ қыған болса. Илтім осы қат, яман гапырмен шүлігі ауай жан. Яман гапырмен деп, шы яман гапырмен деп шығып кетті бізі. Бітті яман ұршқанымызан бе, хеш нәрсесе керемаз деп шығып кетті. Үшінді қызы қинап қойғанда кен күйе отырғанды, кіргенімді, бала білан өзімді кіргенді, ой етті кен. Ой жан, фақат илтім осы. Шы болай гап, шы адамге гапырмен. Гапырмен. Мана-мана Худа дейді, хама нәрсені Худайым өзі ше бар екен. Хамасыны жай-жайге қойып берді. Енді салымызден төр яшқа толып қалды. Позитив, лекен характері, нымасы жүддеген күчілі қыз. Бітті нәрсесі бар, хеч қачан мана алдымды еғіламейді. Хеч қачан айы деп еғілап кемейді. Еғіласам өзіні тұтады, лекен маңге көрсетмейді. Бір қылмақал машинада. Бөгенді шынақы байтылы, жүдейім, үш ел өзе келді деп оқыз. Үш ел ішіде, үш ел ішіде. Маңышан дейттім, қызым, хайат бір марта келесен, бір марта. Нама қаласан сықылып. Енді сықылмады кәнімілен, адам бар сықылады. Етады көрсады, расставание маленькая смерть. Одамчы өз ажырышкенді, бұл қызым яқш көріп тұрмыш құрды. Ойлады тұрмыш құрды. Лекін қаракет қылды, көп қаракет қылды. Сақылап қалышке. Маң болмасам, еттім, болмейді. Енді біле маңы, көрме маңы. Бола біле де рудымда хамелі дарды ұш көттігені үйдейді. Яна ап кетті, яна мәлі айжан бар ей. Бар ма, бар болмейді бұл қызым тұсам, йо. Мәні шүті болы көргенден кейінам, тұлыштың алды үйге келді, күтті, күтті кемады адам. Мәні құтыл болдыям, кейін үш күнден кейін, өзі бір мәрді кіріп келді, кейін кіріп кейінден кейін, өші еттім, қызым, бүр үйге. Сәп, үйіма ойы үйге бораман, деп, яны кетті ма, шы бір айлығы да, чақылығымын ап кеу алдым, сағым байым. Мәні тұр ел болды. Мәні етімен ке, кірсам өзі еғіла болады кечасы. Секен сезан ма? Сезан сезан. Но маңге отырып, оны ішіп, еғілігенлер еқ. Маңы айыды. Маңы жүдем айыды. Да, бұян бейті дәрс маңы қызлаге. Онасыны сықмасылы үшін. Чүнкі көпчілі маңы өз заметі өз көп. Өзім көп көрген маң, маң шынақы хайатудан көйгенлі, онасыға дәрдіні етеді дей. Но кімге етсін дәрдін? Лекен чі біләс мұх Я мәйт әрді, маң бар маң алдыңды. Айламызы бар, сингілләрің бар. Енді біләс мұ, айуал кішігі нөмі керей маңа, болы көргенді. Хеч кім керей маңыз. Олды қамас құрсаншылығы құрсан, лекін бітті одамы күтады. Оша, еріні, тұрмыш ортағын. Чүнкі ері айуал кішіні алды да, тұрмыш ортағы болыш керей. Еркек кіші болыш керей. Еркек кіші болыш керей. Адам болыш керек. Мәні анам рахмат етарды, леке адамның адамы бар. Мән түшінмастым ұшы кепләні. Мәні енді, ұжы өзімен қатта қыз боп қалды. Шынды әзірді дадам рахматлығым кепләріні еслейме, анамның еткен рахматлығым кепләріні еслейме, дей, ұшы кеп рас екен. Етарды ле анам, нұмат, бікті қолы бар, кіті ойау бар. Адам болыш керек. Хамамыз адамызы, лекен. Хамстыңген бандамызы, дей. Кімдір түшімейді, кен афсус, афсуланады, арман бар сөз. Но уже бір қынарсаны қайтары болмейді. Ошенген Худа ғышқыр. Құсынараны тұрмышлары яқшы болмай әпкенді, оны сұфатыды сіз қанақы ел түткенсіз, қанақы көргенсіз бұндан кейін? Мәне тұрмыш көргенді, бұ қызым, енді қыз болды қамасы ерге тегені яқшы көріп қалшады. Мәне шына қақарейді ерге. Мән көп қызылге ем, нақы қарамайген, секір ауызын бас балдейма. Мәне мәнам рахмат етарды. Ой, шына қияқшы ергетейді ба, шына қызығыр екен, адам секен-секен, ті қыш өтсін, ті яз өтсін, күз өтсін, яна бітті қыш бітті яз күз өтсін, кейін кепләшіңіздір дәлі. Сықсы оғы кетші дәш керей. Кейін бір қыл қызылы қазір кеп айтты, мәне көрімім бір ай, үкі айда жүріп кетші өтті. Бір пас кетші дәш керей, сұй ұлай қаланады ел. Лекен, мұнақа ситуациялы бар ке, қол көтерадыған егетлі бар. Үйдегі оналары жүдем, тирания дейді, ұнақа кеман чүйім, ұнақа кетші дәш керек емес. Кетіпті мехманге бардым, айал кіші үйді өтірген екен, окелары, аналары бар. Егіра, ап чықмейсің өке, гәпләшмейміз, ой, шықатке чықмейді. Шына қайым ұрген ке, бұй егіт қызы көзіні ертіп қойген де, өжі, все, инвалид. Бітті көзі өжі кеткен, чүнкен, өжі 6 елден бері үйде екен. Еті балман ке, мұна қаге чыдаш керей емес, отаналайым қарап тұрыш керей емес. Көрватым қызыны, өжі настроениесі ек, сораш керей нема болды болам. Барып, ұрыш қылып, жәнжәр қыш керей емес. Оналы қызланы, оналары өзі че, біләсімі,
бір қалы ошырып орады тұқылып қызының хайотыға. Бір қалы қой берады. Енді бар бір фарзан онаны ке, өбі нәрсі бұп қаса, фақат онаға керейді, біләсі ма? Фақат онаға керей. Ошаны боласын, фақат онасыға керей. Көрбас, маны болам, оның ені боласы бар. Ман ұланы енді келесіні ойлаген ман. Енді Құдайға шүкір, қазір қызым ажырасқан пайтыды, ман көп гәпләшардым. Кейін көп біленім көп гәпләшардым. О, енді ма все, честное слово, больше никогда не повторится. Дуырарды, де, елғанчы. Ма айтардым, біләсам, бұл хайот, йоқат пойсен, ертеге, уже қайтарамейсен. Бұнаға қызы топамейсен, қызлы көп, лекен бұны қызым де, қызым топамейсен. Ман білім аман қызым қана қалеген. Мана уже боласы төрі ешке төлген болса, орқы бұратын ке, оман кәпілі ішінің ма қызым тұрысыда. Ма еткен, ман біласам, Ташкен кішкені көтті мақалла де бұл. Хама бір-бір таниды. Біз ана демолі хама бір-бір танимыз. Маны мәге Ташкен яш көрім. Башқа шахарлыға барсам, енді юраз кішкен танимыз. Ма етіма Ташкен яш көрім. Хама жөй кірсі салам алейкім, салам алейкім. Хама бір-бірге көлген, хама бір-бірлен ісқ сұрашкен. Ошанге еткен ман, қызым, сан яқшылап ойлаген. Ажыраш петіш, бір секунд. Лекен біләсім, көңгіл йоқатыш, өйті болды, көңілі соғығанды, о жүді істіш қиын. Лекен бұл қаракет қылды, айуал кіші де, маны қызым де. Ошанге көп қаракет қып көрді, маңге етмастан ам қылды өзі. Кен бір марта етті ма өт қазып, мая қара саны мақып еріп сан қыз. Сан білесам, бұл болмейді бұл адам санге. Ойжан ма ойлагандым, яқшы болады. Сіз фақат сықылмей, фақат сіз гәпірмей, сіз арылышмей. Арылышкенім. Аны ма дейді бір қалы, мақалаға барады, қайнасын ұршкен, яқынды көріп қалды қайнанасыны. Открыть еді, келіп сұрашты. Енді қама қаруады, бұрпаса телефоннан шығарған адамды. Қайнасы ұрысы деді. Салам алейкум, здравствуйте, здравствуйте. Деді, болды шо, разбежались. А ол нынымай, оны. Оны боласы, нынымай дейді. Қама өзінің боласыны ұппағым дейді. Еш үшіміз бойынша, өзілерінің вақтыда құсын Европан тойлары, ең дәбдәвәлі тойлардан бір болған Қазір сабық тұрмыш ортағылары білін, севішіп тұрмыш көргенде? Білесім, севішіп ма, сұғы бұл инстаграмды көріп қогенде, қызымна. Шу қызге үйлен аман, енді шырын қыз, нама, 20 яш. Ана, такай, адуванчик. Кен топкен, отыргенде, мам қыз зұр екен, маңға шур қыз рос яқты. Бұл ұн пәтті 27 яш дейді. Кен біттәсін, бұл мам қыз мамыл оқиды, давран деген болы, телефонды берген. Маңге қыген, здравствуйте, можыз сөйін бігірді, яғы жүйін еқті кенде, ма ойлама, ман ішім бойынша келді бұл бала деп шыққан ма. Енді маңге келін көлі келеді, түй бағанақ, шықсам, тұздару өй симпатичный бала түрген екен. Шумылан қызым шықты, көріп, ой, жоң, бұл кем, маң бала сан сұрап көт, күші ө, деді. Маң бұл күшіні алды ке шықмаймын, Маған көріп, даланы көріп, посмадри, наоборот, яқшы көріп, көріп, әріқатым бір-бірден 7 яш бар, осы зұр болар кәм, феті чипуға ақасып болды. Отам рахмат ет арды, 7 яшта жүнді басы, 70 яштан жүнді болатырды. Шыбынан, болды, тез ләшп кетті, ол бала Дубайды тұрарды де, іші бойынша. Бізі білмадек, немалігіна. Хам айтат, немей сұрыштырма Мәне, давай сентябрда қырылы, сал азгіна көріп, ябыған тәйіргәлі қырып. Кен шу болы, шаршылыш болды, ең бармады. Давай, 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 деп марты кетті мү, бір марты келді мү, үш-үш-үш-үш марты көрген, түйізләштіріп кетті де. Әгер сентябрда түйі бөгенде, ма өрге бермасын мү, болы кетті. Бар бір вақт өткенден ке, оны көрәрдің характер Салам, ингланы. Этады, айар күтеді, миссия болады, нема үшін келші. Мана шы болы тұқылыш керек екен. Құда берген болы, фақат. Хоп, Салим қақыды тұқтарсе, ол қанақы болы болып көтті болады? Ай, Салим жүді шуқ, чүнке бұл бізді бітті оғыл үйді. Кімдір ұшса, ман ұшмейлі де, ма ұшсам, қожен тейма Салимге, оғыл болы бұл, ұзы Аш яқшы көрәді, яна, қақиқи өзбейді. Хөжейін білі үйрәді, хөжейін жүді нақады смуғылы көрәлі. Білі үйірсі, хамы хайран, орыс бұлын бам, араплан мағы бүріпті. Хөжейіңіз милетлерінің? Өзбей, шақарлы, теге таза ташқа. Леттің өзбейге оқшамейді? Оқшамейді, мая Дубайге барып кесе, арабик, арабик дейшеді. Сізам өзбейсіз
Уйғурлар. Мен ана уйғурлар рахматли, дадам өзбек бөкенлі. Аха, Мадина апа, хақында тоқтырады. Ой, Мадина. Уляны хайотларыны ман көріп отырып тұрыз, хамас қаладыған хайоттылы. Көз теймасын, қызлары ем, жүді ем шырын. Кітап қызы ем шырын. Екінші парзантлары ем, уле ем шырын болдылы. И уле ұзағдылы сізден. Соғынш қанақа? Йо, ман чи жүді ем спокойным, біләсі ма? Ұзағды фақат манге тінші болса болды. Манге етады ке, ой жоан, сізін соғым кеттім, тінші мысан? Телефонды қар күні көремен, әкішкенің қалы бір мәттен қолызы көтермәдіңіз. Мадинам әрге бір өткен бермеймін тұруаген, чүнкі үкеуімен метисіді. Үкеуімінің оналары орыс болса, өді үкеуімінің адасы Украине. Оналары өзбе, Халиде білән, Михаил. Мен бермеймін, дедім. Йо бермей теймейсен. Ой, бір кейін, бұл ұшып қалсы кетті, бұл дәже индиски келім болған. Йо бер теймеймін, теймейсен. Лекен, құдаларыман бәлі бізі өпкелі өлі кейін кәпләшамызды, жүй падержка қылышты, қызым яқшы көріп қалышты. Мәнім, йо, мұнақы қызы көрмеген де. Егіте москвич де, россиянин. Мұнақы әләні көрмеген де, жүді оқатлы пазанды, жүді яқшы қызы. О, жүді яқшы қазайка. Сынары оқат қылшы білмейді. Енді ғашы қылшы мұны яқын ғашылыққы берді, қайран қалдым. Оқат қызы біз қамыз қайран қаламыз. Амадинам жүді чақпан. Мана ұжы кеті қызы кетма кетті, орасы жүді кішкене. Дуайын яшке. О қызым біләсімі еріні ұрышшы кәпләшеді, ұрышшы дем сізлейді. Қызларыға азонлы етіріп, келесі жүді ақыл. Қар қыл ішілі вазиятілі болса, нұма дейді Қысынары кетеді, бұза нұма дейді, кем етмейді кәпілі Қысынарасы кетеді, Қысынары маңге сек кетіп бәлі, Қысынары кетеді, BBC дала жылы. Бір-бірімізді кем секен па секрета етіп келемізді. Ой, жан, еті берді Қысынары, елі ма, мазен нұма қылады Қысынары кетіп, Қысынары тұрсы секен кәпіріп қойса, о, BBC керасен бір-бірімізді. Ирина еще жүді, нема дейді, серьезны болы, жүді тілләні біләді, финансовый директором, нақыда Шанхайда Лукойл ішілейді, нефтяной компанияда, жүді жидді болы. Улеге тұрмышке беру өткенізді білгенсіз деймін, бошқа дәулетті яшешләріні, или уле ойласы білән ұйады яшейді? Уле ойласы білән Москвада яшейді. Біләсім, у болы келді алдымге, гүлі білән, мандым бермей масан едім, а кейін банкетті тұрсам, Өз организатор маңы қауатты, адамланы юбилейін өтқазуан, шыпты егіт кіріп келім, мамын дұр өзілі. Да, здравствуй, проходите, ваше вы, сіз қақ көстіріні, проходите, дедім. Мұнда орқада қарсам, тұ бола тұрыпты. О, маңы туына қияма күйу жарасын. Маңдым, мұнда қарды, маңдым, байныма келдейін, ұйоман боп қалдым. Маңы рас кеген болсы, значит, Мадинамлан. Можно с вами поговорить это? Мама, я сейчас с тобой не могу говорить это. Вот так меня трясло. Я говорю, Махоза, что там окорба сам? Гуля, да, клад, блимет. Гули не маме, мам, кири, мас, мам, гули. Уж утром машина, как снора, как я валдай кичке. Мои там снора, караги, вятслиген, алдым кияна. Ходжи, я сам ела вам. Ой, машина, как болда, кип, та кариану, она кора на кариану, малигана, мадина кора, дорогая. Шубла, Маған кейін, өзіні басу ал, кечімі өлмады ма дадыла, де? Йо, өлмады, қарайын, мамлығы болды, истерик көмене. Кейін қызым деді, ай жаң, өзіз басу ал дейді ма, сәкен келін, гәпләшмақ, маған гәпләшмейм ма, бұланам, сәм, өзі басу ал, ай жаң, бір-бірін яқшы көршады. Нұма қыласы, йо, бам, не достатыш табу, што у себя было, дадым, болды, дадым. Мана бізді, росы сұчылы кеуді, яқшы өзбе болы ке беремен, дадым. Росы келді, де, бастырып, мазинан кейін, құсынарам кейін. Қар үшірашуге шықарғанды, еше бұзып келерді, құсын Мазина. Анақы, ең қымат менюдің ең қыматыны заказ қыларды. Май, іче деген, чек, мен деген қызан яқшы көрімсен, бітті вино, бітті сигарет өп келеді, машина қылып, жинді қылады болан. Олы, абызығы бар йоқады, барып келі ұршарды. Алдырды кейін маны, өмінің қи екен, маны тұғыламады, өзім тұғыладым, таксиге тұғым, маны қыл алдап, маны суытар деп, шоб болады. Бар бір өзілерін яқшы көргенлер деп, кейін шоб. Кейін шоб болан, келді бірді сот, кечесі ман банкетлен бітіріп, келдім үш қанамге, өфіске. Кіріп келі шоғат келесі, енді маны мазеді қызлан азген тапчықымен ұрардым де, қалек кечен бар. Да, кіріп келі өтті, нәрсе отарман де, жақылым шықса, столдың нәрселерім көп, үш қанамда. Секен, қылып кіріп. Кірдім, күйім бақ қуады, 1,90 м ростым, бақ қуады. Өзбекшен яқшы білмейді, айтам, қора дедім. Неме өмсеміз ап келдейін, сәмі ма дейді, ой жоң, үлтім осы, қияқ бөлмейді.
باشیرین کورسن سان سان اشی بولند. ات اورما سان است. آنو کیو مات. یا واس خیلی پرسو رانو. Ругайте меня, она мое сердце. Ой, сердценьге сана. Ман, енді бейадок снорам алдырт, ойжан, илтимас, ойжан, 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 ойжан. Бопты ешті ман, келді мана дедім, бопты дедім, санге мұқылаттым. Ман 5 күнге келдім. 5 күн ішіде, ман біларыны қыламейді. 5 күн ішіде зақыз білан тойыны қысе, мәлі бераман дедім. 5 күн ішіде қылдышым. 5 күн ішіде той қылды? 5 күн ішіде той қылды. 5 күн мана келді ма? Джума кунату, субота кунату, субота кунату, гяпляштам, субота кунату, мана, воскресенье, панкет, консульство, он же россиянин, медосмотр, югр, ЗАГС, шунак, уехал в Юлладу, убала, югрушин курсет, ульгрушки регде, консульство, ворса, урсла масму, зачем тебе этот хачик нужна? Узм за урсла пропагам России, шун чак казабар, я люблю ее, пожалуйста. Да. Я вот она куда ларом харакетта, она кинджума кручу келешь, ты кеш контой был, я говорю, валяйте, вот это супер, манда на кламе да да, а чё ман клам, шун да хсу мадина, а гер ксень да да берема, кма сень берми манда, этот гормон тебе манда, все, до свидания, югрышен курсе, ду-ду-ду-ду, кин, когда ты еще на волдом, рано ему 23-го я назначил свадьбу, шаратон да, все типа вы с тобой лет, это призвал, мы что дан, призвал что дан. Джуди скрытый халдей, хичке мы этманом. Ма, она ка, вот не хотела я, кен, факат таншла, факат хандашла, куда там работа и без тараб. Даже мам бы узум, я к вам уртолар не ан так ли в команду. Сабаба? Ну как ты знаете, вот кички на той деде, уля на куда тараб учили или что, уля куда он бит деде, ой ля да уля, он бит да уля. Уля на хандашла, ну узу канчо. А и без азгина, узум на хандо, ваза сакстам за ойлам, ти ма йеттинчи фарзатна, узум за болдей. Все ведущий Равшан Хаджиев, группа Шухрат Усманов. Да, да, кин, конечно, и Улу Усманов, кит, Шахзоды, кит. Шахзоды, я же курат, в основном, Мадинам, Келан Каламандр, ты постоянно делал. О, Валя Слен, все одноклассники, вы закрос кулярды. А, Юлы? Да, Саря Хлан, одноклассники. Кулярды, сразу лешарды. Что было бы казом Хурсан на курсе, то и деки, мам, Келан Кюлик, мисс Камила Данкилд, Ласпуса Данкилд, Миледи Данкилд, факат Шукскисенд, Керимас, факат Шукскисенд. Шо роса, шунака яхшту өткен. Енді, конечно, ма роса оқтым, еғладым. Ман бұл қыз қанды болар ке Москвада. Ман бұным, я роса езілдім снорамге. Сан, ойжон яхшы болады, кен етті манге бұл болы. Я вам обещаю сделать ее самой счастливой женщиной. Я вам обещаю. И вот, я говорю, я тебе могу верить, мне много чего обещали люди. Я дасгем, а я обещаю, ма қыз езілдім бақытлай қыламан. Той шунақ яқшы өтті, шығылан кемшті сұру арышты Москваде. Қазу бақтелі, жүді бақтелі. Москваге кен, Қытай кен. Кен, яны, етті ой, қоп кетті, мам, лагдаун білен, бұ, яуады, яу, бұ, яуады. Ишқылы бұлады постоянно какие-то индийские фильмы. Яуады борамаги, екеу еғлаген, адинам еғлаген, бір-бірге келім. Зорға, қотта пүлге ишқылып кетті, оша Қытайге, оша да кеншін туады. Кетуат кенді, бітті болайды, уже кен, акасы, уже Боре кен, кинчсем, ой, и рабиода. Бегит только маму до кором ленкетта, да? Манки добрый яр мой труда. Майд, мам, боре хагин, ай, я, агер кито масам сузалти, майлам, хосам, йода. Машу до тухсам, кинчем, йода. Халиди кехалам, халиди дадам. Яхшам се сада, рано что, забирай своих девочек. Блядь, мне кинчкас. Что-то, ой, сана ки козлари, манки маст. Я заберу эту килда. Ой, джонс, ман яхш кормист, я сам чуди яхш корма. Ой, не бор. Отем бар, қайнатен өліп қолады әсімінге. Еғлейді ұша қызығар күні расымны ертіліп өпіп, расымны кеш құны өпі өтады. Қатты кеті картинелі қып тәшіңе әсімін расымлар бұтын үйді портрет күп шыққан қайната. Енді оны соғынып еғіламасы ең бұл меді ғанатасын бұл? Қайната соғын болсыма соғын мемін болан. Яқшы ғ میخوانی که گه؟ افسنارم هم عجله چکار وارگم منو؟ یا هم آیجان سلام آب کبیریم فیفیریم بکن آب کردیم. خازولا بختیه نه؟ مزنا با؟ مزنام جدا بختی، بختی. چه چرچی چرچید کتاب ولن اوز بومیدی یاش بولار. من بلسم مزن این یاش پایتیش فاز که راست سعانسه. من خرها همیل خوکز بکت یعنی لندیم. ما راست سعانه ماشلان کتکی نپایتنه. یکی از برخ یکی یاش نیم راست. برو بلند یورش آد راست خورش لازم راست آخر داد آپاسینگی حالا گه چن
Енді кішкене болғанда маза де, кейін аналы етеді, ой, тезірек қатты болып қалсын, өзіне қатты болып қалады екен санке. Азаны кішкенемге қараймын, маңнан балам болып кеткен, деф. Маңдеймін, ой, яқын екен кішкене жіңгелек қыз болып жүрді. Қарай, қоқатты қызы болып кетті. Кішкене қызыңыз бола Мадина оқшайды. Оқшайды. Ол Мадина болған жа, Мадина деген идеал. Деген қазір қызын арамға апайым қыра деген болды. Бұл Мадина ұзағылайы еді. Соғанады. Қазір Мадина подросток характер. Кішкене қызыңыз Зайнап. Зайнап. Мынаққа чырайлы ісімі таңдаған себебі не болған? Менің бұбымның аттары Зайнап. Анамның аналары ұйғырка болған қатын. Жүдейім, азатта, жүдейім фаришта ел болған. Lekin 52 yoshda onamni o'tkazdi juda erta. O'shalarga atab men Zaynab. Ya'ni onam rahmatli Zaynab xallarovani yaxshi ko'rardilar. Juda sevardilar. O'shanga Zaynab men juda chiroyli ismi. Aha, chiroyli. Zaynabning qiziqishlari qanaqa? Ularning yoshlari nechida? Zaynab 14 yosh. Bilasiz, kichkinaligida rossa anaqa bijir-bijirida. Hozir endi devushka bo'lib qotdi-da, o'zicha opoqim. Uni qiziqishlari endi hozir Бар анаға қарайды, қызлар. Мен режиссер боламын. Мен бір актриса боламын, мен режиссер боламын. Мен кетемін Москваға оқышқан, қалай барасың деп. Роса Мадинам, Роса жиғлап сұрады, сөйледі мен жетелді оқи, мен жоқ. Қожайын айтады, өзбек малы көз алдыда болуы керек. Мен саған қандай барамын деп. Сіз маған ишенмейсізме деді. Мен саған жүдей ишенемін, мен адамдарға ишенмеймін. Кәсіл қазым кімдер хапа қып қойса, яғни лицейлерді кімдер хапа қып қойған деп, бір кім атып барып мен ұрышқаным деп, атасы кетместі. Мында физрукны сатып қалды осып қойшымға. Шу жақсы гапырып, гапырмаған, яман гапыра гапырған. А мана қатты қыз көзін көзі көріп қалды деп уже. Уже хожайын кеше мына дубайдан жүрсе қарап отты деп, егітлер. Ол жүдей ем жахалар шығып кетеді, қойын енді қыз көз көріп, майлы енді. Онаға кейма, ұзынки, сожинойма башлап отты. Жүдей анақалар. Мен оларға наоборот майлы жүріп алсам, жасы чырайлы, шаштары қарай чырайлы. Ертеге ері қоймаса жүрмейді. Қояды. Білесің, біз мына қараң, сіз де натура гапырып аласыз. Ертеге ерге тиесе қоймайды. Жоқ. Ертеге ерге тиеді, жүзі бақты болады. Ері өзі айтады, қандай жіңгелі чырайлы аялым бар. Жүрер чырайлы деш керек. Ниеті тура қылың. Біз алдан ам шынады дейді, адам рахматлы. Сочым кесем майлымы? Ерге тиесең басыңды кесем майлы деділер. Басыңды ам кесіп тастасаң майлы. Бар, мамун да сочлы бирарди, де, қызлы. Сочым, сочым көріп, очень яхшы көріп алған. Это ман в меру, ман жүдейім қызларға строгиман, чүнки қорқаман, қызлар. Енді біласың, жан, хеч хапа көчеде яхшы адамдар көп, ямонлар ҳам бар, де. Қыз бала нәрсе хапа қоймасын, деймін. Өшенге ман демократичный отношение қыламын. Ман киім, чырайлы киімдерді яхшы көремін, жүдейім киіндіріш қызларды. Мен жүдейім яқшы көремін қызлы савкус, мен хороший вкус, и халигечен қысынар, айжан, халигечен эфирге, мамнақы кесем яқшы мүді, көрі топы меней, топы меней. Вот это один, это, или Стамбулге болса, айжан мамна обама, мамна яқты мүді, обязательно мастақытлашады. Кеча қысын, Мадина, Шанхайда там скидки какие-то, айжан мам куртканы алей мамту, я говорю, куртка возьми, это она будет посрать қызым. Мама, вот это тебе хорошо. Обязательно мастақытлашады, хамы нарсады. И ikkalasi ham hozir katta qiz bo'lib qolishdi, meni xursand qilish yaxshi ko'rsatdi. Husayn narsa yuborgan, narsa olib bergan. Husnor ham birinchi Istanbulga borganda butun ikkita chemodan menga narsa olib kelgan faqat. Voy, men kerak emas, qizlar ham hayron, faqat oyimga, oyimga deb aytadi. Madina ham shu bilan sotib beradi, karchimga tashlab qo'yadi. Kelganda endi oyjon bir yaxshi, endi ko'payib qopti karchimga. Nimaga unaqa deysan, xudo xolisa yana beraman, yana sizga ham narsa qilib beraman deb aytadi. Илоҳи умрларни узоқ бўлсин. Амаджина мен оғиллардан баъзи бир оғил тарбия қилган абсолютно верно. Ладан. Мен биласин секунда ачинмайман оғилим ёлига. Энди Худо бериши. Билмайсиз кимдадир ҳам оғиллардан беради. Мана хўжайим жуда яхши оғил. Мана қайнанам ўлдилар, лекин қайнатам ҳеч кимга ишонмайдилар. Битта оғил. Зўр оғил бўлганлар. Мана қизларим бор, лекин мен кўраман ўртоқларим оғилларини Яна көп танимын ол. Мен айтам, Құдайға шүкір қызларым инсафлы, жақсы қызлар болған екен. Енді айтсам, сіз строгий едіңіз, қатты қолды дейсіз, қатты қатты қолды дейсіз. Сіз білесіз, қатты қолды бір хилла ашырып барады. Бір хилла ашырып барады, вообще ашырып барады. Мен я говорю, так нельзя. Қанақ қылып бұл шынақы ұшаш мүмкін қызынады. Хам, мәне қазақ көрсей, Мәзіна пәйім, Құсынары пәйім, кішкене қызызан, қоқылыгенше кейін ішеді, қоқылыгенше чүрайлы ұшады, леген тәрбиелері зор.
Любой, был бы сам урта, он оса болел, мне кечет зюртке бардик, он дал миллион ге бардик, да, рамка был в таклев, дал, я на, я же юрин, тысяч кин дотрада, я на келе, на перед фактом сад, у снора есть одно свойство очень сильное, вот она имеет влияние, будто бы за ной лям за гена, хвала сама, на Дубае ген бормас, ушан кучу блям бормас, факт, тысяч кинили китти, а до сем насколько строгий, ушан ген пекр бормас, шнака, у дюдок, на каса бор. Лекин кумлиха, а если сал хапах койса, мана мили, да, обязательно кечерим сорит. Валду мана камаса да. Карин, киен, фарзнат лагер, ротан нас на мане, это васку, киен, да, ротан нас там на кечерим сорит, что бархан бирет, что да я ману уяна да, уяна да, узун кечер барами да, уяна да хапах койса. А лекин хазар, бу жуду куп, кто бу кши башляда, прямо. Мадина, агар кичкене алигдан, кто бы укурал, а бы вот какого-то или подростка, ну вот кендеке подростков перед, укши башлады, я, например, бесконечно. Укиды, и жуде куп мысаллары бар, ману хазады, ай, джам, ман намаз укиман, дейді, я говорю, ухы. Ана Абу-Дабиге бады, ух, мачитке, Стамбулге барды, намадырам болды, буваман, ма, ана, уяк, ухы. Я маму мислам, наоборот, нана зор болесан. Кунгеларге сапты, дей? Сапты, кечем етті. Болды, башла қызым. Енді қар күні, мана қаласы олымды өткен аш қылды кетші. Енді мазар башыға мама дұрдылады, мана анам үйгірілді, бабушканы мама дейші. О қолды өскен, де білі келес махалада, о росы үрішады келес. Бұтын махалан қызлар, өрішті кәпірші білісмәсті шылы че. Қырт махалан қызлар еді. А кішкенен өріс. Өзбекшен яқы кәпірді, акцент өрісілі өрішіп кәпірші. Ислиді, кейін қолыларын, тоғаларыны, дуайырыны, опасыңларыны жүді яқшы көрады. О, нұма дейді жүді анақы, мехрабан. Мұнасы болса, юр, самамына юрады. Бақты болмаса ем, айтан, алдым күтіш. Мадинам, лекен бұяғыда кейгенді, шөді болмасам, ері Шанхайды болса, ұшынге ман қарыш қамас қайран. О, жа анақа еді, бұл журналы дейшілеген, организатор, тилалай. Мана бұл кетамыз, қолды қорынды боласы бар, қолды чақылығы бар. Бір пас отырады, қоласын кеді. Хамы, қолаларым, аммаларым, ой, ойжама, ой кетім, ой, өзімізден ой. Нұма кетсам, енді күйіз қапы бұл қолмасын, мән еттім ой, етті кетсам, етті, алты, жүніміз асан, ұшан қайды, ма, шөттасан, ой, ойжан, нұма қылас өзі емін көрдіріп, нұма қылас құрмат езі оқады, мәні қожайыным, хамы, бұзан келі қайран, ұшынаға қыз. Куплер был массаном, и был на ищет чипкета, он остался в Арбутершаде. Он молодец. Я же сама хотела, не я козлара. Махташки аж дугули, ты костей массан. Леки урарда. Он, козлар на ушкере. Ушкере. Была с ним, мама, мама, что это моя, она мне рахала. Коли мне урмая, коли на захара бардардала. Коли мне сказали, тапочки, мягкие, вот у меня дома. Саламан была, саламан получает уже. И он там замахала трада, она чевых была, тонкий. Сакрап кырарды, үйге кырды, мұнда қыс жылдылы қаларды. Ачырды азгені, зато бұларды, нәйші нейзе. Азы мұнда тапчықан болсам, қама қочады. Мен бітті ұрсам, бітті ем қысқан. Халі кетші, ана қоқызы ем, қоттасы ем, салымам қам, азы жем жүт болып қалады. Бұрттасыға бақырсам. Лекен болады, етады, айжан, өз оғылым өттізге барып қалдан. Зайна Мадина ешін бекті қатып күләді. Зайна қапы болы мен еғілейді. Ты меня меньше всех любишь, ты Хуснору любишь, Мадина любишь, меня не любишь. Леги Мадина кетсе, ана Хуснору ке, мана подаркалы қыпсын, ұзағы десан, е, бошенде ерім бар, мана қыз дейді ма, нема құты ерім болса, манген подарка қалайын. Болады шынақы қыз болану. Лекен бір-бірге жүзе мехрбан. У нас чувки тогда козрался, ела ватта, что на хуснорит. Ела курватет, бишь ошада.
to'rt, besh yoshimda qarab, "Oy jon, agar siz chiqib ketsangiz mana xuddi shunaqa yig'layman" degan kichkinaligida. Haligacha aytadi, "Faqat o'lmang. Faqat o'lmang. Hamma narsa qilaman, faqat o'lmang." Ana kichkina ana qisna majdan ham jinni gaplan gapiradi. Ну, вот они шутят. Шутят, но mana shu xolasini yo'qotgandan keyin они испугались. Bo'lmasa mana onam 10 yil bo'ldi. O'tib qolganlarga, ну я никогда не думала, вот mana qizlarim o'ylaydi bunaqa narsalarni. А біз ойламастык, чүнки анам мен 75-ке чыгып кеттила, дадам рахматлы 70-та. Өзі яшыңыз айта алмайсыз да? Жоқ, мен 51 жаштамын. 51 жашта умумы оқшамайсыз, тоғрысы. Бұл еш қандай комплимент емес, бұнда пайда ем жоқ. Жүді көпшілік өзіңізге ем айтса керек. Жүді яш көрінесіз. Терез шұнақа нима дейді? Шунча сыновларны көрген болсаңыз, ажын жоқ де. Да. Juda chiroyli. Bu uchun savol yo'llang qilganimizda yozib qoldirishgan maska qilsalar, maskalarni o'rgatsinlar. Yuzlarini qanaqa parvarish qiladilar? Qanaqa qilib bunaqa mumkin? Первый очередь, чтобы нима деди? Yuzingizdan nur yog'iladi. Это, конечно, генетика, первый очередь. Но во вторую очередь главное состояние души. Agar bo'ladi вот настроение xafa bo'lib, yig'lasangiz, уже всё там. Если яшлигинде раз, я сразу втроем умылась и даже ищем всем шрингин. А здесь же надо приходить в себя. Но опять же, у шенгече адам че узен яш кош кери. Маска камима, хич качама. Иду утро маска вообще вахтни. Вот Хснора молодец, Мадина молодец. Бурбала ланкалшат. Манги обки берет Мадина. Хснора мама маменьке, а че мама манги, мама маменьке. А так ман косметолог бар, яхша Мариша Маргунова. Чудо яхша ее. Она, как бы я к ней редко подхожу, и она за мной ухаживает. А на самом деле, конечно, умывалка, все сделала. Иногда бипантен, детский крем. Демек, вахта-вахта брам, барбер косметолог. Да, обязательно косметолог барбер. И айон легаем, шунта всех раз. Конечно, узыки хаблясом, даже вот я не крашу ногти уже давно. Да. Ну, как бы опять муку на масло, хорот из утми. Я, ну, это дело даже не в этом. Намадида, вот барас маникюр, педикюрке барама, уже чекас, прям, ну, счастье. Куплера, ма парикмахерке бармима, чунки я худого шкур, вот у меня волосы такие. Я помыла голову, запустила. Узышу на хам сочис? Да. Ма хардоин, ма шнаха джингеля камерасыз да бойдем. Не, сочи ма, узымеки, вот поэтому не вараларам, и кита кызым джингеля джудеям. Ма зайнабым, ма базу маму да вовке. Я не чуроли джингеля, да бух, как будто на мададур клинген джингеля джудеям. Да, и купля джингеля айоли сочи вытягивают, и меняют структуру волос, и кем уже джингелями ее подпоищали. Поэтому лучше не надо. Есть уходовая система, вот за волосами я ухаживаю. Чунки это как бы... Мадида, купля, айоля, ну, опять же, как природа, как генетика, поэтому парикмахерский борса, она узы якарасы, узы хурсам, авалам бор, узы. Кимдер ирым учен каламан, дейд. Для начала узы учен калишись керей. Вот посмотрела в зеркало, слышу, ну, красота. Ага, мана, халп чурали борыш керей, дыдыра. Энда, Хуснора Пагияна кайта деген босы, уланы, Хуснораны продюсеры онасы дырешкен, мама. Да. Яғни ұланы шу дәрежеге еткізіш үшін сіз кәтті қаракетлерінің қиянсыз. Нет, смотри, как получилось. Ма съемлиге, как Хуснора попал на съемлиге-то? Кстати, вот, есть там девочка Самира Раджабова, чудо яхша қыз, очень хорошая девочка. А Хуснора же была блогером. У нас был такой сначала проект Баркулитой, если да? Баркулитой, ну, от Казгямза. И Хуснора, она там такая была... Вот. Бір марты келді, уже айжан бұна сақылышым керек, я хочу петь, деді. Я говорю, давай попробуем. Ну, для того, чтобы раскручить қылыш кейін, естерлі керек, или бұл жүді қотта пыл керек, білесі, енді, одна песня стоит при армии. Ротация на телевидении, на радио, это большие деньги, на самом деле. Но, с другой стороны, мы имеем такую возможность. Опять таныш, білеш хама, все мои коллеги, друзья. Я говорю, давай попробуем сначала в группе. Шарпани Сардар деген, кембар, и вот она пошла в группу. Давай группой. И адам на нема дейді. Хама это таки. Я говорю, хищна, да вы сатурсан. Нема, яман, да са, яман бабхамисан. Давай, хочешь, иди пой. Давай и попробуй себя ведущей. Потому что снова Мадина, те дырге тейп кет. Я на Мадину возлагала большие надежды, роста. Мадинам ойлагянам, нах тез тейп кет, тейп кет, ады ойламагям. Раз заман шынарды. Ищи шынақа зор біларды, уже мұнда қарашымлан біларды. Уже она отдельно ішлап кетті, де, бұқас. Көтарылып кетті, резкі, резкі әрге тейіп кетті, майдан.
Худога шкуртикеты. Бахты мазыр. А потом вот мы, а Хуснором уйламасты мы накалим. Хуснор, эркек, Хуснор мамсик. Потому что везде поликлиник, ой, джон, бирге барили. Бо юру, кибай, бозор, бирге барили. Хаме, мам, икенам юрари. А мандида, кичкиналигидан барып, и анализы сдавала, и мы, янака, бозор, легам, узабитоз юрари. А это мамсик, ну, до сих пор она мамсик. Ой, джон, юрий, ой, джон, мамна юрий, ой, джон, дурат. Иногда мама сказала, на-но, мам, ой, джон, мама, бляхама схахали. Это тоже смеется, но до сих пор продолжает. Mm-hmm. Поэтому, когда она начала петь, потом вот ей предложили, она «Фабрика звезд», вот, да, как «Севым реку». «Севым овас». «Овас». «Чахалах кулада». «Ой, джон, майлам барсам, это моя мечта, фабрика звезд». Мы дома посоветовались, говорю, слушай, давай, это же мечта, я арзу, говорю, иди. А ему было год. Кичкина, едва, маленький. Или киваш, как-то с два-то, ну, совсем маленький был. Ну ладно, давай иди, она же там ящички регит его. Или куню, или, да, и чё я турда девушат-то. Более сна, оба рарда, брахал тур, росса, она косоганарда, она урос, салам, она сна. И уже там пошла кетта, она себя показала. Потом у Хуснора есть такой ну, хусет, иду, узаны, одамляна, джальп клады, яхш куртрады узаны. Вот она такая открытая, она такая позитивная. Тортады. Тортады, она такая энергия вот. Берет. Она очень хороший друг. Зур, урта, зур, такой партнер. Еще кса честно клада. Агер киндер альдаса, вот даже вчера был инцидент, ее так сильно обманули по работе. Ой, Джон говорит, он просто алдашты. Говорит, утром отчих кет. Я на Одамгарчик бар, там целая команда съемочная. Она. Сказали одно, а касса там другое. Чих кет там. И он говорит, как-то ей неудобно. Вот так ребята сидят, они что же шикиену. Вот в данном случае она вот, доверчивая и всегда работает честно. Ма худодан, худодан, куркаман. Чунки худо, шунах курсат, курка, бурпаста, кайтара реген. И потом вот она пошла в Севым Лиге работать, в Севым Лидан кейн, и шляп кейн зорги, вот кетты зорги, чакарвали что. Джудеям ишне ашкора. Севым Лидан больше кейн ларген, ма сава болда? Ну, просто пришло время. Просто пришло время. Она очень тепло отзывается о Севым Ли, канал телевидения, манам джудеям. Я, понимаешь, ма этардам кичкина лигидан, когда мы переезжали, этардам, ой, джон, еглирда. Лагерьдан башка лагерь кетти, еглирда. Мая эткия мошана, кызым отказ, он не ашады. Маңге қарықсын ора, смадина. Хич қачан еғламелі, чунки хайотта көчілі көп болады. Адамлы ажриды пысладан, харқыл адамлы өчіресілі. Япышып болмейлі. Мана мәктеп бітірасан, институтке борасан, институтке борасан, ішке борасан, іш жойын алмаштыр, алыштырасан. Леге ладжи барша, біде жойды көкар елатырды. Но хич қачан мұна қысы қылмейлі, күйінмейлі, еғламелі. Мана бұл леге рахмады, но никогда ішіні қаты өпмейлі, нельзя масты жыгать. Рахмат, и чтобы завтра сказать, что ты, вы мои дети, понимаешь? Если бы я была просто домохозяйкой, это шар, да, Хуснор Яхши Кузекен. Ну, вы же мои дети, понимаешь? Я должна гордиться за вас. Маны юзумы, и факат ерге қартмасы или бода. Если все так будет идти, конечно, ма, факат ман дуадама, кызларым. Ма деды, йоманлиям, яхшиниям, оналар яхш көрады. Это онала факат, шынақы яхш көршу мүмкін. Семізіне, орғыне, бойыне, кембағаліне, фақат оны яқшы көрады. Фақат оны яқшы көрады. Енді, а вот удивительный свойство, әжіріп кетеді, ай, ол кішілі, боласы білін. Апет, оны білін болы бұқ қолады, аватасы ұжы бақшы білін, башқы болан яқшы көрші болшы. Үшен кетті ма, онаны яратма, яраткеніге, бейқсу апшы көр. Өзем, оны болды ұй қазір. Ну, она как-то больше на меня надеется. Халы болады. Говорят же, пока живы наши родители, мы все еще дети. У Шенге она еще ребенок. Ну, во всяком случае, для меня. Хотя уже взрослая такая девочка. Эти мои там, куда-то козу в кольни, там, на кадемии. Куда-то козу в кольни, там, ну, у нее планы большие. Очень масса, я вот, я хочу вот купить тебе машину, я хочу вот тебе купить вот это, я хочу тебе. Вот у нее такие орзулары бар. Я узина, или ман, мои, пока бахтли бы с ним будет. Я очень хочу, чтобы она встретила такого человека, которого козым бахтли глядит. Потому что есть, были моменты, даже кеген случая, отырып, әттілекі мәнге, если даже будет, то іштан отказ, инстаграм отказ, ее жизнь, ты понимаешь? И хамасын тогда еще мы, яхшы болады, мы подумаем. Я сказала, думайте дальше. Думайте дальше. Я говорю, разве можно
Вот, например, har bir insonni o'zini orzusi bo'ladi. Orzusiga oyoq bosish mumkin emas. U orzu nima deydi? Nima uchun biz orzu qilamiz? O'sha orzu nima, как бы чтобы сбывалось? Erishish uchun, to'g'rimi? Bir xil ko'p orzu bilan o'tib ketadi. Ko'p ayollar o'tib ketadi. Men xolamayman, mana qizlarim orzu qilgan narsasini yetishish kerak orzusiga. Mana samolyotdan sakrayman dedi. Biz ham ayyo, mana futnora iltimos, sakramagan dedi. Hamma aytadi, voy yuringiz xovushlab o'tirasizmi? Guru yo'q. Men Xudoga topshirganman bolalarimni. Yo'q, xovushlaman. Mana kanatkadan sakarsan, chinipinda qiz bo'lganmisan? Oyjon, men orzu qilaman. Endi Dubayda vot shu tug'ilgan kuni o'sha yerda borib, o'sha yerda sakrasam. Yana qadam bordi. Ferrari park, ya'ni bir balo ekstremalni hammasi. Вот у нее адреналин нужен, вот там подпитка керек, ищ будет, ищ не мягко. Да, прямой эфир, вот она, прямой эфир. Мана ашулет, ши этар для мана орзу енду. Я вана куп ашулелар бар, мана секин-секин чекарам, ма куп язгамызы, яна унна алдын язгамызы, яна хаз уште туртасы яздырып бойгамызы, худо халаса. Шубрин чекарлары, лекен яқында премьера бойгану, джудда ям, джудда яман. Белас мы как за... Ету барды юрекке чам. Шухра закирвит язгамызы да, студия кирып, ету мана куп, росы яғлады. Yig'lab-yig'lab etdi. Men biz kutib o'tirdik. Shuhrat, mayli, mayli. Shuhrat Zakirov, потрясающий композитор. И все песни, когда она пишет, она yig'laydi studiyada. Она плачет. Я говорю, ну поплачь. Да, она стесняется, отворачивается, плачет. Но зато ты понимаешь, какой итог. Она кеча презентация говорит, а, моя любовь, моя. И у всех стоит уже на репите вот все эта песня. Значит, зацепила. Я говорю, надо петь такую песню, чтобы все же ехали и пели. Вот тогда была бы хит. Да. Ну, была сама, аж язганда, время язганда, уже ящик, да, вот есть продолжение. Мандита, хайот верла, да, вот, композиция. Поэтому, бар, я куп язганда, манги, это не пойдет, это пойдет. Мана сурит, ой, джон, болян, я говорю, вам мина. Сразу, говорит, давай, папа, бальким болян, зуру, дети. Buni she'ri juda ham ta'sirli edi. She'rini Bilyura degan qiz deb yozgan, Bilyura, Bilyura deb. Shuhrat Zakirov zanimался i vanaqa birinchi musiqasini yozishdi. Keyin Shuhrat Zakirov sevimli vot fabrika zvezd nima edi? Sevimli ovoz. Sevimli ovozda hamma bolani ko'rganda Husnorani qalbini yetishini bildi, sezdi. Bir xillar juda diapazoni katta bo'ladi. Но они не дают, hayot bermaydi. Вот bo'ladi vibratsiya. Но они, когда она ведущий, я про янда энергетика особенно ужкери. Вот мама узы мама бораманди, учисто, бишь тогда мне гяплишис, сизги хама карашкери. Охот я бутерген жудем карашкери, понимаешь? Сан этчинкери, шу на каш топ на тебя вот карашкери. Мана карин газар зордем, севым лидем оборгенда, адам его газарта. Снор на мечик не ходис, ой сизги ет миапсис, мас сизги блин кунум башлиман. Кайш хейтерли коб жудем яхше, я мон гяплан язшад, алда мара сиз жудем асаблашарда. Ularni o'shardi. Menga hozir qaramayman. Даже ko'raman, я удаляю. Menga ham yozishadi, я просто блокирую. Даже yuragimga ham olmayman. O'rganib oldim. Zo'r ekan shu. Xususiyatchi, o'zini yurakka olish kerak emas ekan. O'zi hayotdan boshdan olish kerak emas ekan. Undan ham yosh ko'rinmas, undan ham zo'r ko'rinadi. Kosmetolog ham kerak emas bo'lardi. Xo'p, sizga o'sha yuqorida aytganimdek, televideniyada boshlovchi sifatida ko'rmagandik. Oxirgi paytlar ko'rdik. Televideniyada o'zingizni ham shu faoliyatingizni boshlovchi sifatida ko'rishingiz uchun nima turki bo'ldi? A, bilasizmi, qanaqa turki bo'ldi? Men oldingi Gafur Ergashov oilaviy kanalda rejissyor bor. Biz bitta mahalla turardik. Oldin butun men bu o'rtoqlarim hamma televideniyada ishlaydi. И бласно, кем уле келишти про меня, она передача кламас да келишти, да, и вот как организатор там свадьба туда сюда. И уж они кем анкер, слушай, давай сделаем передачу, да, я говорю, давай. И вот давайте, она кламас, и вот мы утром топтик вот девишни. Лекин мам бу, а пандемия деньки, у них факат ойла виду, факат прямой эфир, и только она кала. Медицина, факат. Я считаю, что не натура халишта. Чунки куп мангиошар, ханасы, Чунки зор була туда. Зор була туда. Чунки джудеям свободна это. Аман Бурхана була директор уже это. Ну пока вот временно затишье. Но хазар пошла вам за мана игроманча ноябрь, тогда халис офлайн, ехал вам адам лана. Малида джудеям куп яшады де манья. И куп кызлы, ман хайотыда азгин узгарш берген кызлы келіп,
ular хотят выступить. Қорқмайсам там ёп ата. И көп аёлар келіп, жуда көп савалары бар. Вот сурисо. И біласы ма нема торыс гапыршым. Факат өзімні хайатым білан, могу сказать, мамнақа-мамнақа болген, а мамнақа-мамнақа қысыйлы, вот мамнақа-мамнақа болады. Маслахат бересі. Вот тяқылығыларым кішкенәлігі де, маң көп езады, хазыр езады, благодар. Бұнда йоғы деймін, анасыл, 93-й ел. Эх, хазыр мне целый коробка, езген ма, ежедневникля, маң құсынары сантығыл дейін, маң қолейін, маң ойоғы. И как я буду, как ты будешь вот такой езады. Білесім, шу хамы езгаларым, худога шкур, хазыр амалге ошке. Удивительно. Мадинам дейм кейін тұғылды. И вот я постоянно онам гапырмасын, хапа бұл масалы не расстраивады онамлан. А өзізді бұл енекен, дейдей ме, онаги гапырмасын? Йоқ, маң онам айырдым. Айыр. Шүнчүн маң құсын ұраппалай ем. Да, это генетика. Өшен езардым дей, көп ұрталары кет омес. Қанақа сан яқшымыса, яқшыдырдым. Кім кедірім, еманса есте, уже қызғы қамейді. Или, допустим, как твои дела? Ну, не уйди. Вот проверь друга, пульсор нет. Я никогда махичхачан сурамастым, хичхачан на пульсурамастым. И даже если в редком случае карс боса, вахта беру равно даже раньше. Потому что джудокуп мехнат, джудокуп поискали бы, джудокуп наша родина, от кема, долго шкур, яхши, достойно. И я знаю, мама кызлары, мама как гурурлаша. Да, вот они, гордость. Теперь я тоже фахарлана, мама кызлары. Потому что это все вот в мире, видишь, бумеранг. Мухлисладан келген сауалда, Хуснораны яны тұрмышке берасызмы, ва болежек тұрмыш ортағылары олан, болежек кеуіңіз қанақы болушыны ниет қыласызды бе өзгенді? Ма тұрмыш ортағына қар күні, қар дөметімі, Хуснора, сан шынақ адам топшын керей, құрсан болып үйгіріп кетшін керей, ой маны ерге отты. Осан ұш кәлені еғу алып, ма деді халудны разым. Горячее сердце дейді. Алтындегі адам саны біріншіден көңілің болыш керек адамге. О адам не өсінді көңілің болыш керек. Ортада болы бар. Маңге етседі көп орталарын, сіз ранопы боланы опқалыңды қыз ерге бір барын. Ой, маң бұвысы маң боланы. Боланы онасы болыш керек, отасы болыш керек. Маң фақат каникул. Көплері опқалады, көплері көп ерге тұрмыш кетшіған қызланы, боласыны башын ісламейді олар. Туркетләшәді. Маң бұны, во-первых, Худа холасы не позволю. Ма ушенге тама, ма хардам етам, она блам бола факат, она блам болыш керек. Факат. Чунки, и ушынақа тұрмыш ортау болыш керек, саны яқшы көрсе, агар еркек кіші айолы яқшы көрсе, боласын ем яқшы көрады, біләсім. Озым башымды отген, чунки. Мана ікіте қызым білен тұрмышке чыққан ман, мана Зайнамыз тұғылген, мана Хожайным, мана қызларымны кішкен әлігіден көтті қиялы. Мана ерген берді, ашлан берді. Халі кетчен Салымны енді севадылы. Салым для него мир, хайот. Кечем салым апке. Ошенге ма айтаман, алдыңды шынақа адам болыш керек ке, во-первых, нама дейді, еркек кіші болыш керек, күчлі болыш керек. Но, сан білан, жүдайам, нама дейді, юмшоқ, саны айидыген, саны яқшы көрадыген, сан білан ғұрырланадыген еркек кіші болыш керек. Сан білан, саны шынақа қыз ауатты ке, саны от қара, Ай ерке кішілі қызық де, яқшы көріп қалады өт образ. Ой, зор, күліп, ана қайынсы. Ай ерке өтті өйгенеге, күлма, оңге қарама. Асаны бүгін үйлән дейм ұлмаса. Өзгече сындырады де қызы. Кен қызығы қомагеннен кен, башады. Екенші қатын, үшінші қатын, төртші қатын, или башқы қызлан яқшы көріп қалады. Оша образы. Лекен бұл қызы сындырады, көзлары уже все, лампочка. Йоқ, электричество өчті. Ма это маги. Поэтому ты же не пластилин, ты уже состоявшееся личность, ты уже... Шунда ли кичаха был кушке? Да, сам шуна казан зорсан. Любой айоль кши яшкор паса, айоль кши яшкор паса, все, мир перевернется будет. Айоль кши ерке кши яшкор паса, и если она бляда, что там взаимно, она будет сверкать, гореть, и хамнар скульгурат, охат кылышкем, кыюшкем, боля карашкем, мир карашкем, хамнар скульгурат. Чун ты нема? Севге. Мухаббат бар нәрсе. Ман айтаман ке, агар үшіретсен адамы шашмасы разу. Сан көрген, үшірашкен, гәпләшкен көпірі. Ошаны бар білінады адамлығына. Минусы ем, плюсы ем сразу білінады. И Хусна Рапайге тәкліф бері өткендер кәм емес? Көп. Көп. Жүді көп мистер Икслер бар. Олардың ічі де чықмай әпті мұна қот ке, сізлер қоқылыған инсан? Йо, біләсім, ман қоқылыған инсан ما خواهشم کردی ماست فقط قزم خواهش کردی. لکن ما اتمام خزنار کی گنده ما اتمام بلسام
Оша мистер X бар ма, үйдеге, улан үйдеге, үйде, ана, отанасы бар. Білас ма, бізада қанаға қиын, қызлаге тұрмыштан қайтып кейін қызлаге қиын ерге тейш. Етада, ерден тейіп кейін, уже боласы бар. И көплары, намагадырым, даже ман таныш қызла, қатта адам тофаген, кичі қаты боваген, мазақы бәші санды бетшады. Категорически йоқ. Ақсынар айтады ке, хич қачан айжан. Хич қачан. Куда халаса? Во-первых, это, ну, во-первых, маги, она хазбала, она достойна лучшего. Писан бит, ты должна быть единственная, любимая, неповторимая. Озам это ман. Лекин озы это адыки, те же мистер Икс, ну, что это? Ну, это конфетно-букетный период, подарки, мадарки. Это разве бундан хласач харабомида, хайот? Хайотке джудем муракяп нарса, джуди карашкери. Агар сан хазар хазан юрпсанма, сандрма. Көңілін ауыртма, ділін ауырт іш керемес. Одамын ділін ауыртке, жүді оман, жүді оман. Тем более, айол кішіні. Айол кіші жүді нымжан, күчілі, қырқы жаны бар дейшеді, росынан күчілі. Лекін нымжан. Лекін нымжан. Айол кіші күчілі, шығаны дейм, күчілі бол маным, ман күчілі ман жүді ем. Лекі үй кесім, бар-бар хочется теплай ласт, заботы кере. И ана, анымды машинды кетосам, юлда пара тұрыпты. Пешеходта. Қуя түшіпті де, қыстырыпты де, балан қолды гүл, гүл білан яфаты қызыны, юзыны, қуя түшімасынды. Білесің, мен счастье в мелочах. Счастье в мелочах. Бір қалай айтады ке, мана кеше бітті болаге гәпләштім де, мэриме қыберейін предложение руки сердце. Я говорю, білесің, қызылыны мен яқшы көрады. Қазылашыма, құлақы көпірі осуырелі, яқшы гәп. Біз әркелі, әркелім кетады, деді. А бітті, еркек кіші іштіген екен тұрып, да деньги любит себе баба, деді. Ну, аркасын, поэтому ты лысый, дедім, что деньги любишь. Чунки біресімі, қанақа рекеләні психологиясына тұр, пүлі яқшы көрады айолы. Да, кім пүлі яқшы көрмейді? Айолы ем, еркелем бірге яқшы көрады. Лекенче, кітті шырын сөз білен, бұтын хайуат өзгәртірсі болады, бұтын күніз өзгәртірсі болады. Ертарап тұрсы, асалым, слушай, душы ма, сұр, чайын, ну, маны каша шықарны. Шынақы чырайызы, қанды яқшы алдымды бүген, ман саны яқшы көрамын. Или там, оқытланваген бүгін, вақтыда кеген, или яғы, нечеде келдейң, мас, тезра кеген сағаным кеттім саны, болды. Бұтын күн, бұтын хафта зор отады. Лицей де бұдет өйген, ұтшады. Өтлі бұзаны келеді, мұнаққа йоқ мұнаққасы, не принеді. Не принеді. Чүнке өлі ұнақ ойлады көрмеген, немеге көп өзбек еркейлі, ұрыс қатылан яқшы көрі біләсі мұмеге. Өлі гәпләшет, лапочка, зая, рыба деп гәпләшет. А бұзан еркелі еріп кетеді, қатының гәпірмейді мұнақасын. А бұлың лапа зая деген бұл еріп кетеді. Көрдейсі бұл, әті информационный голод. Мы слышим, мы не слышим. Бірінші тұрмыш іздәнді ма үшін әжірешкенсіз? Бірінші тұрмыштан, да не үйрейм ауырмейді. Ты знаешь, хамын әрсәгерчі вақт керек екен. Олдан ма ямон көрады мұны қызса болланы. Енді ұжы қатты қыз болып болды, ұжы болар мам қатты. Тұрмыш құрғамдан кейін, одамды чі, ман ерге теге ман, как бұтып ерім еуі дей боларды. Ман көчі дәмішілердім, қарзам олардым, берардым. Вот так вот. Чүнкі фақат үйді. Адам жив, өзін хайот, өзін мейт, мәнді өсвайу мейрет, дейді. Өшін екен, көп, енді қамын асан етуамейсіз, біләсімі, адам со үші че, нема дейді, секен, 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 абыда чиду ұрады, чиду ұрады, шы вақт со, ұтарды, көп ұтарды, енді ұмыш майлы, амайлы, амайлы, амайлы. Зато, адамына кәпірмейді, зато анақы. Ну, үйге кегенізден кен, үйге кіргіз кемейді. Чүн кертіліп кетен жәнжәл, яқшы кәплі, маңыз қақорадылы, жүді құнын кәплі, жүді құнын кәплі. И өшенге секен-секен ұшса ұш башлағанын кейін ұжы бір күн ма ескілап қаватеді. Все. Кімге керейсен кітап олымдан? Ойны я қараген, бәшерейні қараген, деді. Оға адам лекім өліп кетті, Дарахмат қыз. Да. Да. Ну, вот 2 кілі олады өліп кеткенінге. Қызларым полностью қарашты, көмішті. Шында, я. Қарашты, да. Хотя өзің хайат өлім болып кетті, қызларым кет, ма одамдан разы ма, ма дейді, ярда ма бейуық болған, ма бірмәс сөрген, санам кетті қызынан подарка атып, дұвардылы, рахмат қысын, яман кәпір болмейді. Ошанда ма өзімге еттім болды, так невозможно.
Көп ойлардым. Көчелерде жүрардым, машинада девятка кайтардым, машинада ишке барардым. Учимкен болады, Алматы, Астана, чүнкі қатты қарыз оген, үй оген ман қатты. Чүнкі квартира, квартира, квартира болген екен, үй алдым, все хватит. И үші пүліні беріш керей ма? Ну, ман жүді көлі оман ішілердім. Сіз өзіз ер вазифасы да болген? Да. Сіз дейді ме? Да, да. Лекен о, оты, яқшы оты болген. Так, у нас немножко обмен ролями болген, знаешь? Ну, нумалида интелиш, все, что не делается, мает ман кызларымге, ман кызларым хамнарса болшы, ман кызларым қарын тоқ, үсті бұд, яқшы оқыш керек. Кияна қалеге барады, түгерейліге барады, сарапшанге баршарды, ашылы етшарды, ман жүді яқшы көрарды, водителі қыққы. И уже секен-секен-секен өтарды, боларымын олдым де, сказала, ясама. Икінші тұрмыш ортағыз, яғни қазір бүгінгі күнде... О, икінші тұрмыш ортағымшы біласын ой, тағдыр пешен екен. О, бала, о, бала деп той. Маны тұрмыш шықштан олдың маны яш көрардылы. Ман оланы бірінші мұхабатларымын. И вот все эти годы он яш көрі біргелді. Кейін, ман ішханын дейшілім, библиотека дейшілердім. Ортақ сұфатты келі ұрадылы, бір айды бір марты, екі айды бір марты керіп, о, привет, девчонки, привет, рано деп. Пирожны, то есть, кулярды, хам это, вот друг семьи пришел, друг семьи. Ма вообще хайолым да бумагам бу адам, хич качан. Лекин, ну, не то, что чмэня особо, ну, что-то бренджи. Как-то, уля армия кит погелла, а ма эрки тейп киткен. Лекин, бля, за уша пайта сызы яш кошла? Да, сильно бы яш кошла, харку на хат язарт. Джудеем севарт, джудеем. И, ну, ма дейду, у джудеем такой строгий адам, джуде-джуде, лекин, кейін вот ажырашқанымдан кейін, уже все я, оны ештіп қалып келділі. Ойланмадыла, я ойлан қалып? Ойланген. Еді. Екі та қызлар бар, екі та қызларын полностью бітесіне ерге берді. Берділі, бекеншісін оқытып аттылы, қызларыны полностью обеспечіп еді. Жүді яқшы оты. Лекен вот қарен қанақы хайот, хайот. Ойлы түшін тұрділі. Ойлы, ман енді масаны қаза қой барам, еман болды ма, едім. Ошанда, когда кеп үйренлерді, просто кеп үйрен, не қымаңын. Вот, лекен хаман хайуалы бұзу адамлы, это да, значит, у тебя был. Нет, нет, жоқ. Чүнкі ма жүдем өзім ойлам білен, я очень ойлаге көтті ахамет берім, қызларым. Етарділі, 70 жасында бұл сен сәңгі үйленемен. Турши бұл қос сені үйленемен, тұрдылы. Я говорю, да ладно, груди нафиг дырдым. Қора сәңі өтеймеймі сәңгі дырдым, еч қачу. Қоқ қора де. Шо білен? Йоқ. Мана екі та қызым барса, ма... Ұлан ажырашкен мәділі? Ажыраштылы. Ма үшенге, кәгді кегенлерді, ма айттам бұлаге. Ман суратлар. Я көр біләсімді ма. Хеч қачан, екінші қатым бөлмеймін. Ойлайды бөзмеймін. Ты для себя реши, я ма өзім. Ма сіз юлейс, вот, ма айтар. Нет, он сказал, я себя одну не оставлю. Ма сансыз, это не жизнь. Алеки видегілер хама білар бірінші хабат, бірінші махабат, шера жүрайф мекен ешті бұтырар білі. Так он долгое время ждал меня. Целых 18 лет. Кино. Кино. Шубулан кейін, вот мы поженились, вот квартиру взяли, кичкина, ремонт қалды. Кейін Зайнап тұқылды, вот. Джилдан бір бірге ашайтылы шында? Это очень-очень много лет, сколько? 10, да, 18 лет. 18 лет. 18 лет. Құсынора параны ұшы еткенізде, деме, ұзары. Ничего ж погибло, да, он, да, они 10 и 9 лет, 10 и 8, они маленькие были еще совсем. У Леблен ты топшки, кем кинал гендер, с Норовлен особенно. Не могу. Она с характером же. Юрк, ма, трумим, ма, а да, ну, алды, какие-то мантры. Я говорю, я не могла, Мороза ехала, я вам, хорошо. Хорошо, давай, иди. Но потом пришло время, она, конечно, кому она, разве у Адамге, а потом его соболи керем. Юрк, конечно. Я маңге шында мансыр кеткенде, сан ты қой берген, вақты отады өз үшіну алады, сан не дави на нее. А Мальзина, она всегда сама, она такая очень мягкая, она очень добрая. Ой, Жан, она всегда рядом, она домашняя қызы да Мальзина. Это всегда хулиган, куча да сотрясения, коленки в манаке, футбол, гараж да сакраген, это заня, это Хуснора. Куча да паста дискотека организовать қыген, ой, хамми да сакраген, она всегда была в лагере, поет, качет. Все в болячках, а мне он
Оғыл бала ғой. Оғыл бала. А Мадина үй қызы. Көчеге шығарып барсам, кіріп келіп ұрады. Осы оқытла қылады, телевизор көреді, мамам отырады, оқытла ер кіріп жатады. Мына қай Соня, құлаш жақсы көреді. А вот и шу билан вот турмуш курдик, Худога шүкүр яхшы. Хар хил ишлар болган арамызда, конечно, тяжело. Биласызмы, аял кишиге өзі теген ман маслахатым. Битте никох болуш керек. Битте турмушка чыкса, иложи болса. Оша үчүн адам билиш керек. Мен нимага булага жерге тегенмин, чүнки мен булан яхшы танырдым. Надёжность. Лекин битте нарсасы бар, жүдө ишончли адам. Даже жаман ушуп калады деп болдум. Болдум мен турмушка билан. Hech qachon ketib qolmaslik, bu yerdan kirib kelardi. Bir kun eshini ochsam, butun hovli to'li gul, mashinam bordi, Matiz, usti gul, mana prem bu dvor, vot mana bunaqa dvor, hamma joy yo'q, gul to'ldirib tashaganlar, bir kamas kelib gul tashaganlar. Men masalan ketolmayman, seni yaxshi ko'raman. Aytsam hamma gul, "Slusha, potom kamaytga gapirqan. Kuda etib musor potom buni beraysiz?" Хам я гул боп кеткен. Севгиде қарайм барбир. Гул боп келаверади. Лили аздиги когда Зайнаб билан кихат бўлганда, Лили олиб келаверади ҳар кун. Энди дорогий Лили. Ҳала ҳозир аллергия страшнейшая Зайнаб. Именно шу гулга. Демак қарай, вой. Я говорю, понимаешь, говорит, это ты гри виноват. И вот гул олиб келаверадилар. Мансур ака шунақа одамки, у Мансур айтади, "Биласизми, булар билан фақат иккихат бўлишингиз керак экан. Вот всё, ҳеч нарса қилдирмайдилар фақат." Вот все, я королева. Оқатам, мунақаям. Де холеген нәрсе. Бақат холеген нәрсе. И яхшы көреді тіл подаркала қылшы, вот эти украшения. А ссылка рука, я под мамаға ұшпаным удобный. Лекен жүді шынақаны яхшы көреді. Ну вот, хайотта қарған нәрсе боларды көп, ұшарды бізем. Чүнкі біләсі ма, ман ішім деп хаммас, хамда өз өлін, ана қағыз еркек ішчі дейді мұнақа ішке. Кеч-кеч ішлеймін. Мен айтқанмын, біләсің ба, говорю, я не могу переделать себя, даже ради тебя, даже сіз үшін. Чүнки мен ішімді жүдеп жақсы көремін. Сіз соқыз шу болғанмын, өзі шу бойынша оқығанмысыз? Да, мәдениет бітіргенмін. Кейін ортақтары бар, Зульфия Хамраева, қазір директор Тюзаны. И біз танышқанбыз, и жүдеп қиналған едім. Бұл ішлемейді. Балаға нәрсе кетіріш керек пе? Я говорю, слушай, я не знаю. Нима қилишга қараман. Уй йўқ, пул йўқ, иккита қиз, кичикгина. Ана говорит, слушай, давай, масани ёрдам бераман деб. Уларда ана детский праздниклар чиқади. Сан борганда бутун боғчалар, мактабларга кириб сан сотган. Администратор муза боласан дерди. Кейин ҳамма мактабларда юриб, ўзим шу ёш қизман, иккита кичикгина болам бор. Қат кимдир ҳайдаган, кимдир олмаган. Қаттадир ҳисоб бўлади. Шунда Он доллар ишлердим де. Хурсан, шу бориб сам магазинга бориб нарса олардим қизларим ишга. Аямасдим. Шу билан мен шу кейин иккита той чиқиб қолганда, бир кунда иккита той чиқиб қолса, кейин сўрадим, "Давай мен чиқаман" дегандим. Шу билан чиқдим. Ўшанда Мансурага Ташматов айтганлар, "Ано, шулар қизларни той қилган, давай, ҳеч ким йўқ эди бунақа организаторлар. Сан организатор бўлган, продюсерский центр санга очиб берай, сан жуда ҳам қобилиятли экансан. Давай" десам, бу ёрда "Йўқ" деди. Кейин битта одам тойуна борганимдан кейин одам шудан симпатиясы. Менге қарайын, сіз шунақа юридический алып кіріп қоямасыз, адвокат болушыңыз керек деді. Бұл жоқ, конечно, жоқ деді. Көрдіңіз, мен опять хоп дедім, оларға хоп деді. Көрдіңіз, қанша Құдайым шанс берер екен. Жоқ деді. Зачем тебе это там? Ты такая, ты что-то сикая, да блин. И опять жоқ. И вот так думаю, все, окей, я уже сама. Уже өзім. На өзі шәкмейді, на сізі қоқтайын әрсіз. Кейін өзім башладым барбір. Бір күн просто алдым материал и кеттім Алматыға. Алматы қомады, Астана қомады, Атырау қомады. Я шоу программы ставила. Большы коты, зор-зор заведенелі, да? Шоу программы қоярды. Режиссерым болу. Коты жөледі. Кейін открытие парков, открытие больших центров. Ошы да болып, Казахстанда көп ішлеген. Ошаттан білішіліп, үйлен алып, машиналы алып. Кейін ортағым бар Шапкат Ташматов, қазір Америкада ішлейді. Вот Фирозы Латыпова, олар қазір ашылайды, шоу-бизнесті. Ол Абу-Дабиге кетті. Давай шоу-программу туда будем ставить. Ну, в основном, здесь потом. Кейін все, как бы ішлегенден кейін, тұрмышқа шыққаннан кейін, Мансур ака болды, үйде отырған кейін, тұрмас деді, мен бармаған деді, мен өзімше енді, хоп, деп қалдым де, чүнке. Фамилия, яна. Йоқ, потом мен истерика, я говорю, я вам тұрамын. Я юрды для де, я офисом. Оз ишлердим, он официально офис обердила, бутун обставил. И
общем, кейін, как бы поддержка қаберділе, но лекен жүдайям қаламастылы. Қазы қауыл еділі деймі? Қазы қаршы маслы? Қаршы маслы, йоқ. Қазы кече мәне кәпләш бұдырсай, ой, мамыны қарай, мамыны, өзі көп көрамызды де, енді қазы вақты, ой, мамыны іші бүгін, мәне сезон болады, тұйланы, кемлекі көтуге көпірау болады, енді зорды тұйыз көп болсы. Ой, мамы тұйы чүді көп, мәне кечеті кәмір осы, мәне қарай, зато саны қама құрмат қала, саны қама таниды, сан қарай, саны қама яқшы көрады, деп кече кеш қона еттілі. Ошын құрсам болмайсам, нолымаға, йо, мен нолымаймын, мен просто етіп алмам. Алдын еғілердім, мен не тұрам болды, еғілердім. Улаяш шу сақыдарам? Йоқ, улаяш. Оз пенсиядылы, сынбы дешілерділі олдан. Кейін, яна бұты структур дешілі келді. Хазыр ана қабылан занимайдыз. Картин, антиквариат, вот это хаман, өзіңіз, монет, нумизматика. Бірінші яшында бақчылген пайтыдаге елке мехмонладан бірі бөгенді Хұснарпы. Оша пайтта интервьюда жүдді ану, خاله‌نه بونچالی اخش کورش خاله اینکه آنها دیده کورس اولاد کورگیم من دیم من خنچالی خاله‌ن اخش کو چون که ازم خاله میو برمیم من کن قبول داد خاله بولش این ولشون که یغلب خاله‌لرنی گپر بیرونی شون چهیم خاله‌ن اخش کورش جدی اخش کرد کم مده باید بگم من ولی سه سینیز بگم آپام ما بگم آپام ل بذار بیش تقصیرش تو علم است هکستم زوش تا آپام بار زوش تا کیم بار که ما یه تنه سعی سینگلم بار و آپام یکن تراری دو برابر مزگه. یه کت بولارده ولی قزلارو بزن که دو بولارده. یکی تا قزم شد. مادس نرم شو ماست را خلاص نکته کت بگم. ولی نمی‌سوا بتوان وفات کرد. آنکالوگی. آها. آن اصلا یوقاتش خیلی درجه داده تاثیر قلاده. یعنی آن انجیز نیوقات کنیم انجیز ده. بلاس مثلا سکستام زده. ای آنام لان اتناشینی سه همه که خار خلاده. ایتاد خار بتوان ولن پرخلیش کردم. عال دشواریه. خام خار تا ولن خار خلیش کردم. من اوزم مشتاقه Құсынарам бошқатшы, Мадинам бошқатшы, Зайнамым күчкені. Зайнамым күчім тейш керемес, күчкені ман. Оны жүді яқшы көремен. Салым енді, салым. Нома салымге еткемем анақы. Онаны йоқатыш жүддейем оғыр. Бізі, че, мана қызларымге қарсам, олай бошқатшы, ма мұнақы бұма кәнін. Ман ваше болы едім, де бар бұны, онам бар болды. Дадам, өтіп кеткенлерден кейін болды, она көп яшаш керек деп ойлаған. من خیالم دو آنام 86-90 که چقدر بود لرد. چونکی من آنگی وقشیم اما چرچه ماست لان. وش حرکت ده. ایند یوغر لام است میوغر که آقاط لغمال مانت لان. ایند خمر آقاط لسیوش لوغر لان. ایند شوند آقاط قلار دلی که من قمیم کنیش کنست. شوند آقاط قلار چرچه ماست لان. خم از وقت قص پیار دلی. ایند اتکن چای لان. از یوغر لکورس کشونان من. ایند قط لغمال یم اولام استم آنام کسل بود قلاد کسل بوگلردن بزگیت مگلده که این بار اپراتور قلرگیم مزه دی او که آب کت کن ایتو انکالویی دقلر مگیم مزه دی گفتش کن استوید ایتش کن بود آب تشریک اکاست من دیده یهند یه نپیشنه پیت من دید تقدر پیشنه ایت شده که چون سویسیم قصاب سویسیم دیده اوز جایگاه باش کریکن جای باردی همه کسل میدیسن مزه یخشه یهند لیکن شوند قیم کوچلی آیال بگن لکی منقه کسل آورده بقره دایال لکی یه غلیت میمایی چشنا شیل نه رنش نه تاکسی راست یه وقت اصلا یاش قز لگه من یاش قز لرم یاش کل لرم اون ما گن یاش لگه نه فقط قز لبال لگه آن است نکوب را قدر یه چشون کنه قمص لخت ل برالیسیس بلاس من اتمن که آن لبلنچی آن ل آدم قزلاریس کاتا بگندن که اینچه او جسیس کاتا آدم که خوشب قریره کنس او شه کاتا بب قاگن انسان لگه یگیت لگه از کن تیلن شرن قلیل آنه لگه او لگه کب کریم است من آتم کم در آیلی ایتم پول ده بوله یوک او شه آب که گندر سینه هم او شه نقه بیرسی مزه قلده آنه است چه لگه راست مزه قلده من قزم برما گنر را لده آی جان کن بیت بیرم سیزم بوله سیزگه دید وای خوی سین چه دستم یو کین او به نرس آب کلده شو و این گانه شو بالا نف آنهاست که وجودیم کت باخت. اوش اینگی یخش گپرش کری آنگی. کیم در کنیش خامه ام گپرد ما آیجا ماست یخش کردم بزد گپر آمیده. لیکن بزد نی گپرش کری ماست. اوش ات پایانی کتش صنم و دقایق آب کی برسه نمازه قلاده. ای کبر آن دن آب چقیله ایلانش که. یوری آن کانسرت که یوری آن تئاتر که یوری ایلان فکلام است. ول خیرام بسلام کی اورگم خال شده. کی خورسام بول شده. ی ممکن سیتواتی لبولادی آنها بیگیتله آنها لقزغم قلاده بولن. شلو اول لام گپ لشکری آنها لش نده. آنها
Мен сізді яхшы көрмін. Бұл мені қатым, сіз мен анамсыз, сіз түшінеді. Түшінтіріш керек. Бір қыл болы, мені яқын ем біте қыз қайтып келді, анасы ешетмеді. О, болы айыпдар, о, болы кепләш керек, ана білі. Ана дейм бар, азгені, кәлі кеткен қағатылы бар. Но бар бір, нема дейді, аналар шынақы яхшы көрді ке, мен, мені болы, салым, үш ашқы өлгенден ке, мен бермаген мәнде, қысынанық чықар омасында. Кейін өзім отырып ойладым. Ой жама, квартира қойгенде, чық кетсам, кейін ойладым, надо ей уже, мен дейді, взрослая жизнь дейді, қатты, хайот. Уже қатты ат қыз болып қалдым, айладым, бұтықа беріп. Мен салын алдейін деман, ну, бітті нәрсесі бар қысынара, еч қачан мәнден пүл сұрамейді, розғар сұрамейді, хамасын өзі шу қыз еплеп беріпті. Машинасын әмі еплейді, үйін әмі еплейді, розғарын әмі еплейді, бұқчасы, часынығы береді, берген. Боласын жүрді өзі яқшы көрәді кейінтерішке, өзі әмі яқшы көрәді чырвалек кейінішке. И мана бізге мана қылады, ойлаге жүді көп. Қаттасы де үйіні көп, қатта қызы де. Бәрі бір баракалары бар екен де, пұлларына? Баракасы бар. Енді мұхлисілерден келген сұрақтарға өтемін. Гүзәлігінің сырлары. Бақытты әйел формуласы хақында мәлімет берсінлер. Аха. Бақыт формуласы ке, білесің бе, біз Абу-Дабиге бардық дейді, конференцияға барып, 2 жыл алдын. И Абу-Дабиде бар анақа министерство счастья бар екен. Яғни? Бақыт министерствосы бар екен. Министр әйел кіші. Машина қайранға ема, как министерство счастья, да? Үшінге көп құтылы болды, қарқыл Латвия, Украина, Германия, біз Өзбекистаннан бар дейді. Үшінге шту за формула шәсті? И көп құтылы білен кәпләш дейді. Формула шәсті, конечно, мұнда алып қарагенді, өзі үші теге хайот қызық екен, құдай яратар екен, өзің келесен, бітті өзің, бітті өзің кетесен. Біләсі, нұма қолады хайотты. Сан қалдырген, іс қолады. Іс нұма деген, қарқыл, кімдір кітап қалдырады, кімдір кино. Но айуал кішіні бұл үзі бар, болар арқадан қалыш керей. Но бір қыл айуалады бөмейді болы. Ола башқа чейіз қалдырады, біләсім, өзінің меқырына. Бақыт формуласы, өзіні адамені тапшыш, жүді бақыт формуласы. Агер бір қыл әче, біләсім, сеуіп тұрмыш құрмейді, лекен бір-бірге құрматы білән, шо хайаты яқшы өтіп кетады, чырайлы өтіп кетады. Ішкі дүнияйызды таза қылшыз керей. Қайрылы болыш кереймаз. Опта шейлі. Арқадың кәпірші. Опта шейлі. И құдаға шүкір. Ертілі құдаға шүкір кеч құрын. И мән құдадан көп сөреймен қазір кеп айтты. И құда, мәне білмей қиян, қатоларым өзін кечірген. Кімдің кәпір қойген дұрман, кімдің қазір мұнақы бізді ең. Әнфес құсынары білі мәдзіна жүрін. А, Зайнабын күшкен әлігіден машина дүйірі мәні, ах, деп так өз сұқсам, мамчика так нельзя, мамчика так нельзя, деп сұрады. Нельзя так говорить. Біз ана қып тұрады, тергеп тұрады. Мәне ем, адасын ем. Гәпірмелі, оман гәпірмелі. Үші ғозалік секреті, конечно, айуал күші өзге жүдейм яқшы қараш керей. Хазыр косметология, средства, валу. Потом мәні инстаграм лайқ Ромашка, помашка. Но вақыт сұлады өткеннен кейін, нұма дейді, еш өзінің кейін олады де. Ну, конечно, нужна за собой уже. Үнкі көніш керек? Нет, ұқыт болыш керек, ұқыт болыш керек. Обязательно ұқыт болыш керек. Чахноза Насимова язваттыла. Ассаламу алейкум, Ранопа. Қомат еңізіні бір қыл сақлаш сұрлары білен болыш сәнге. Сізді қам ешке дойыр қомат бұзылышы қам сезірмейді. Рахмат. Біләсім ба, шы қомат бұзылыш кереймес, айуал күші өзіні хитчам қой барыш кереймес. Лекен диет әлін түч кереймес, ой ағыр де, диет түткенізген организм бұзылады, збой, гормональный. Мәне, ты коса оқат оласы, шы косаны ярым не е. Айыртас керім, шы косаны яны ярым не е. Маңшан қыл, болды, етады, шы ярым екен, бір күн күн төймейсі, екінші күн төймейсі, үш күн орган қаласы. Ашқызан Көп су үйчейін. Майыртала бізді тұрып, үкіті су үйчема лимон сұққаманды, чөпі, әліғі сұққыл үйчема. И, нема дейді, кисломолочный продукты, ну, көп оқат ешкеремес. И нон мақсулаты, конечно, ман жүдейім, нон яқшы көремен. Қазір чүшейді Дубайда бізді, мазақы беп келді, вот қазір надо чүшейді. Ну, йогаге барады, вақты йоқ. Йога, қазір паркта қар көретем, бұл ертала тұрып, кардиобек, йоқ, не получается. Ну, худо қолесі.
Shahnoza Yoqubova yozyaptilar. Savolim shuki, hayotlarda eng esda qoladigan yaxshi kunlari haqida gapirib bersanglar. Har bir qizim tug'ilgan kuni, esda qolgan kun, Salima, Yasmin, Aylin, eng yaxshi kunlarim. Mana institutga kirganlari ikkita qizim. Zaynabim, mana dedim, yetadi oymamchiga, mana qildim, sabab shu o'sha xursand. Shu bolalarini, bolalaringizni vaqtini ko'rsangiz, mana bu как этот победа ютуқларни кўрсангиз ўша бахт. Ира Кадирова ёзватдилар. Мадина қизлари узоқда, соғинчларини қанақ қилиб енгадилар деб ёзватди. Биласизми, ҳозир соғинч телефон, соцсети, Telegram, видео ҳар куни кўрсатади. Чунки тану кичкина жишримиган уни ўшагим келади, қачон келасан сан баҳорда деди. Ўмани. Сабр қилиш керак. Унгача опа қўп кетади-ю кичкина. Ин пайта хас шырын дей беш айлы. Мен я жуди яхшы көрөм 6 айга чейин болган. Чакыр апайты. Шырын. Аха, Хуснораны кийинишиге сиз она сыпатыда кандай карайсыз? Жуда ачык кийинади деп Завкыддан жазып атыр. Эч ким ачык кийинмейди. Биласызбы нима деймин? Мана дадам рахматлы айтаман, өз алдыңга өтүп кеткен адамдар. Адам ярашкан нарсаны кийиш керек. Яраштымы? Зор. Бир кылла кияди, ярашмайды ошо нерсе. Ошондо вот эч керек кийимагин. Mani qizimga yarashadi. Yana bitta narsasi bor. Bor oddiy ayollar, bor o't sahnani odamlar, televizion odamlar. Ular chiroyli bo'lishga majbur. Majbur, chiroyli kiyinish kerak, yosh. Mana bunaqa Красная дорожка kinofestivalida ko'rasiz qanaqa artistkalarga Husnora o'shalar talab kiyinadi chiroyli, ularga yetishadi o't такой дресс-код. Chiroyli bo'lishi kerak. Chunki bular bizani butun dunyo ko'radi. Торам Қозоқстан, Украина, за граница, Америка, всё хамаса, Азия. И қомати чиройли, бойлари баланд. Нима кимид? Мен айтам, сенге ярашди. Ну, киенади деган жойлар бор, киенмаган жойлари ҳам бор. Ҳар доим унақа очиқ юрмайди. Йўқ. Хуснора зўр тўйда чиқмай қолди. Нега? Уни чиқишларини кутардик. Йўқ, чиқпатди. Чиқпатди-ла? Аха. Тўйларни организатсиясини неч пулдан қилиб берар эканлар? Илтимос, шу саволимни ҳам ясиз қолдирманг, деяптилар. O'rtacha narx. Aniq narxi bo'lmasa ham. Qaranglar, to'yni har xil bo'ladi. Bir xil to'ylar byudjet kichkina bo'ladi. Men bilasizmi, bir xil organizatorlar narxi bor. Bir xil organizatorlik bo'lmaydi narxi. Mayli, yo'dan buyodan protsentga ishlaydi. Meniki narxim bor. Aytadi o'tirano qimmat qarat bormaymiz deb. Ko'plar qo'rqadi. Qo'rqmanglar, mana договоримся. Har xil 600 dan, birga 6 milliondan 10 milliongacha organizatsiya meniki. U organizatsiyaning ichida nimalar bo'ladi shunda? Ой, там у нас студийные записи болады, церемонии болады, постановки болады. Мана тойларым чи азгина башкача хамага ухшамейди. Манаки сценарий, постановку, обкрышлар миллича кылам за костюмли бераман, тола ишхонам костюмли. Шунга яраша хақини ҳам оласиз. Потом қаранг, той бир мана ман ула той куни кўради организатор. Ман улар билан 1-2 ой, 3 ой ишлайман. Жуда ҳам кўп учрашамиз. Репетициялар қиламиз. Фотосессияларга борамиз, кўйни таллашларга борамиз, визажистларга бораб, полностью от начала до конца. Демак, вақтингизни битта той учун жуда кўп вақт сарфлайсиз. Жуда кўп, битта парага жуда кўп вақт сарфлайсиз. Нимага доим русча гапирасиз? Ўз тилдан уяласизми? Мен уялмайман, ўзбекча гапираман. Биласиз, нимага кўп русча гапираман? Чунки қаранг, у совет даврида. Боғча русча, мактаб русча, институт русча, ишхона русчами? Энди кўплар ҳозир айтадики, "Эй, ўзбекча гапиринг. Мана ўзбекча гапираман. Ҳаракатда. Баробар энди чиқиб кетади ўрусча гаплар. Чунки ҳама китобларим ўрусчада ўқиганман. Ҳама. Лекин мен ўйлайманки ва илтимос қилиб қолардим, ўзингиз энергияза, ўзингиз мотивацияза ўзбек тилида ҳам бериб турсангиз. Йўқ, ўзбек тилида ёқ. Инстаграмда жуда кам ўзбекчада гапирасиз-да. Сизни кузатадиганлар яна ҳам кўпроқ ошади, чунки кўпроқ мана рус аёллардан кўра, рус миллатига мансуб аёллардан кўра ўзбекларга кўпроқ мотивация керак. To'g'ri aytasiz. Ayollarga, chunki ruslar o'zini eplab oladi nima qilib bo'lsa ham, ular o'zini xafa qilib qo'ymaydi, lekin bizan o'zbeklar baribir oilam deydi, u deydi, bu deydi, bab o'zini xafa qilib qo'yadi-da. Ha, bilasizmi? Sizning gaplaringiz ularga o'zbek tilida kerak. Вот, o'shanga marafonni to'liq o'zbekchada yozamiz. O'rischa отдельный Instagram страница o'zbekcha bo'ladi. Shahlo Shodiyeva yozyaptilar. Rano opa ham, Husnora ham juda xushchaqchaq insonlar. Savolim, qiz bolani taqdiri onasining taqdiriga tortadi deyishadi. Qanchalik to'g'ri bu? Yo'q, na to'g'ri.
Куплер это да, она у нас кетарт. Йок. С блесма психология там борекен, психогенетика там борекен. Кызлы ойлайды, ма онамге оқшап, манам шынақа. Йок, онақ ойламейлі. Онаны тағдыры, онаны тағдыры. Сізі тағдырыз, фақат өзіз қолейсті. Шынге қыз баланы ниеті, дуасы етеді Құдайымге. Етейлі, ма бақтылы болама, ма яқша шейма, ма мұнақ. Қамасын, яз өзілі кетші өт, ма тасауыр қылейлі. А, савалым, Гүлі Ибадова яз баттылы. Савалым, хайотты кімдіңдір алдыда вүжданыз қиналады ма? Шынақа инсаныз ба? Единственный арман бар, ошанда қолымды пылым йоғыды, ата-анамге көпірақ берешке, ошанда, отыд арман, единственный, йоқ, вичданым таза. Агер, бәлкім, кімдіндірам қапы қапыған болсам, кімдір көр өткен болсам, кечірім сорап қалшы, маң кечірім сораштан хеч қачан үйәлмейм. Кечірім сорашы білген адам, жүді күчілі адам, бақат болады. Иқбалы нишаны ба язу аттылы, хайаттегі ең кәтті арзу үзлімі? Инкет орзуем. Боларын бақтыны, рахатыны, өзімам рахаты бақтыды көрші істеймін, жүдейім. Насиба Тешебаева жазыпты, Хуснора табиғи шунақа қыз ма, яки қонақлығы ортада нимадыр бар ма. Мен оны әр дайым күзетемін, энергия аламын, кейін ойлап қаламын, өзіден өткенін өзі біледі депті. Йо, енді ана енді деп болды, матам жүрерім деді, өзі шунақа теге. Құрсан, хаяттан құрсан, үйге келсең құрсан. Ойнаш жақсы көреді, ойнайды. Күләді, адамлары әпләшәді, мана кетші концертке борсы, бұттың адамлары орау алады, құчағылы кес келәді Құсынараны қамма. Маңге жүді көп рахматлы етшәді, рахмат көнер, құдай көш көр. Қызыңыз Құсынараны бойдақ болы яқшы көріп қалсалар, оны раба көресім, ойламайын адам кетіп езді? Құда қалысын. Бұлшия мүмкін? Өзі шынақы қалейді, қызым. Өзі шынақ арзусы бар. Hazırlık yetemem ki bile sen bir kıl adamlayam adaşadı. Bu dağılığı karamayın, üyleden bir kıl acıraş kelleyen bu işi mümkün. Ama adam adaşadı. Belki sana hazırlık da kıdır bir yan adam vardır. Sen onu baktılığı kılasın, o sana baktılığı kıladı. Bunu fakat peşine, fakat Kuda biledi. Fakat Kuda'dan sorayım ama. Ya Kuda iş kılıp uçuratken, yakış adamı uçuratken. Sevip, sevilip yaşarsın. Kiyoların, kiyovin gizine dinini soruşuptu. Müslüman olmaz mıydı? Күйімні қарен, адалары Михаил, аналары Халида. Ошенге, енді Халида өзі мұсылман айуал. Адалары, қадыма дейді, аны православный. Пока он так, и там, ма дейді, болы да есть такая возможность. Чүнкі мана не қоқам оқыткен қызымлан, азонлайме оқытып үрады, мачтілеге барады. Савалар қалмады, бұй ерді берілген савалардың баршасын бердім, ва... Хейтлер барбір болады, хейтерлерді лекен біз оқымаймыз. Олі жүдейім көп вақт орышады, бұл вақтына ажырақшы кейім арзышмейді. Сізні көргенлер білішті ке, сіз асылыда қанақа айырсыз. Сізні танымагенлер таны болышты, танығенлер яна бір кәрі танышты да бұмет қаламан. Бүгінге біз үшін ажыраткен вақтыңгіз, берген малыматларыңгіз, берген энергияңгіз, берген кәйфиятыңгіз, барчы-барчасы үшін рахмат. Разы болин. Білесіма, анчадан бері маңы чақырбасылы, маңы өткен, көп, яқшы нәрсі, іштімасты, маңы көріс қайды. Маңы бүгін келіп, сізден кәпләшмаз ақылым, яқшы чүрәлі қыз екенсіз, маңы қыжапылайым ерәшкен, модны қыжапыз өттімі. Етәді көп, маңы бір марта Абу-Дабиге барғанымды, исламский конференцияге барғанымды, біті айуалы көріп, яқшы көріп қойын, шына қаймчалы хыжап дейді. Маңы қақай бір красиво, ұшан кеткен, ислам надо преподносить красиво деп. Осызге қарап, адам хавасы кеват, торыс, чүрвалес, бақтылы болей. Маңы бағы өткен оператор кетілеген рахмат қатта көн, чүнкі бұлан іші қиын, анық байтамыр күлі бұтыршы, маза қылышып, бұлайген іш қылып бақтынам берсін, чүрвалі яқшы қызлы үшірерсін. Яқшы кәпілі әйемейлі мәне кетілеген мет оман, сізге ем, сізі бұлай жей тұрмыш ортауызге мет оман ке, қар күнізге мақылеу, сізге мақылеу болмайсын. Хам мақұрсан. Құса болейлі, ішілеге, мән деймен, тілейман, баракасыны берсін, онына нам зұр болып кеттейлі, қуаты студиялі центрді болсын, ма яқырра бар ем, бұқарсын. Илақым, илақым. Илақым, сізге Рахмат.